Бір-екі. Ал, бастай берейік ал. Басқа адамдар өздерінен көрсіне кешікпеген. Саламатсыздар, тағы да қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз көптен көп рахмет. Так, бүгінгі біздің мастер классымыздың тақырыбы Қытаймен бизнес деп аталады. Қытаймен бизнес. Жалпы бизнес бастау дейтін кәсіпкерлік мектеп туралы естігендеріңіз бар ма? Ахметбек Нұрсила деген азаматты білетін кісілер қолдарыңызды көтерсеңіздер. Оқыдыңыз ба? Қандай ағымда оқыдыңыз? Жалпы хабарыңыз барды, бизнес бастау деген не 22-де оқысаңыз, сіз былтыр октябрьде оқыған болып тұрсыз ғой? Аха. Сол бизнес бастау кәсіпкерлік мектеп. Жалпы енді өзім таныстыратын болсам, менің есімім Елдос Қуанышбекұлы. Біздер сол бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінде тренерлік қызметте болдық. Қазір бөлек шығып, былайша айтқан кезде Ахметбек ағайдың шәкірті болғанбыз Алматы қаласында. Представлять дейтін кісілер танитын болсаңыз, Гүлімжан дейтін. Сол мектепте біз тренерлік қызметте эксперт топ болып, яғни Қытайдан заводтарынан тауар әкеліп беруші маман болып қызметте болдық. Енді одан кейін Шопикон интернет дүкендер желісінің негізін қалаушымыз. Шопикон дейтін интернет дүкенді естілеріңіз бар ма? Шопикон деген вообще кіріңіз. Аға, сонда интернет магазин бар. Сол интернет магазиндердің негізін қалаушысымын. Жалпы біздің магазиндер міне Қазақстан бойынша 15 қалада осындай интернет дүкендер бар. Енді ол интернет дүкендер не нәрсені сатумен айналысады. Жалпы бізде 650-ден аса нарыққа әлі келе қоймаған сұранысқа ие тауарларды сатумен айналысады. Бүкіл Қазақстан бойынша 15 қалада филиалымыз бар. Және де Бішкек, одан кейін Ташкент қалалар бойынша филиалдарымыз бар. Мынау енді басқа біздің Астана, Алматы, Тараз деген сияқты қалалардағы қоймаларымыздың көріністері. Яғни осындай бізде қоймалар негізін бар. Мынау біздің жұмысшы, одан кейін біздің клиенттер деген сияқты. Енді мынау біздің басқа қалалардағы филиалдарымыз, магазиндеріміздің адрестері. Өздеріңіздің таныстарыңыз, достарыңыз, туыстарыңыз, студент балаларыңыз мүмкін оқып болса, немесе Ақтау қаласындағы өздеріңіз жақын филиалға, заттарға барып көруге болады. Барып қарап, қандай зат ол нарыққа әлі келмеген хит товар дейтін, қандай новинка товарлар ол деген сияқты, Китайдың товарлары қандай болады деген сияқты сұрақ болса, осы мекен-жайлар бойынша барып көрсеңіздер болады. Так, міне Ташкент қаласы, Бішкек қалалары бойынша. Бізде мынау енді онлайн нұсқалар бар, қазір біз трансляция бойынша прямой эфирден басқа бүкіл Қазақстан бойынша көріп отырған. Егер де сіздер осы қалалардан өздеріңіз бар болған болсаңыздар, осы адрестер бойынша барсаңыздар болады. Так, енді неге Қытаймен бизнес? Неге Қытаймен бизнес деген тақырыпты мен таңдап алдым? Біздер осыдан 6 жыл бұрын негізімен бастаған болатын мектеп жасында. 6 жыл бұрын жездем мен өзім сол Қытайдан келген, нағашы жағынан бір жездем бар. Сол кісінің бардағымен мен осылай бастап кеттім. Кезінде біздерде телефон сатумен бастағанбыз. iPhone телефондар бар, 5S дейтін телефон бар, білетін болсаңыздар, 32 гигабайттық телефондарды әкеліп Алматыда бастадық. Алматыда ЦУМ дейтін базар бар, одан кейін Зеленый базар дейтін базар бар, білетін барған кісілер болатын болса. Сол жерлерде телефондардың бағасын 90 мыңнан сататынбыз. Сататын, яғни жездем. Яғни оның бағасын мен өзінің құнын сұраған кезде 58 мың, примерно 59 мыңнан келеді деп айтатын оптым. Үйті ол маған айтқан цифрасы, одан да төмен бар мүмкін, оның өзіндік бағасы ешкім білмейді. Яғни үстіне 40 мың теңге қосып сататын затты мен көрген кезде, яғни ондай накруткамен сататқан көрген кезде мен көзім жанды да. Одан кейін жаңағыдай о телефонды алып атқан адам еще недовольный болмайды. Сіздерде мысалы заттардың бағасын алып атқан кезде білмейсіздер өзінің бағасы қаншадан бағасы, шуба аласыз, бірден аласыз, негізінен бағасы осындайдан деп сізге айтпайды ғой, бағасы сыбырлап сұрасаңыз айтпайды оны, дұрыс қой. Яғни андай жерде андай накруткамен үстіне бірге бір қосып зат сатып отқан кезде, еще алып отқан адамыңыз довольный болған кезде, еще ана клиент 2-3 айдан кейін қайттан келіп басқа бір туған туыстарына келіп алып атады еще сарафанный жаңағыдай постоянный клиент болып. Сол кезде мен көзім жанды, былайша айтқан кезде сондай накруткамен затқа ақша қосып сатуға болады екен ғой деген. Именно ол Китайға байланысты болды. Бізде Ахметбек айтады, кез келген бизнесті жалпы жолға қою үшін 3 жыл уақыт керек деп. Кез келген бизнес жолға қою үшін 3 жыл уақыт керек. Бірақтан именно осы Китайға 1 жыл уақыттың өзі жеткілікті. Неге өйткені жаңағыда кез келген нәрселерді осылайынан үлкен накруткамен қосып пайда көруге болады. Енді жалғыз тек қана телефон емес, сол маған түрткі болған телефон болды. Жалпы кез келген техникалар болсын, кез келген заттар болсын, ең аз дегенде 1 есе 2 есе үстіне қосылып сатылады. Мысалы айтады, сіздер телефондарыңыз бетіне жапсыратын қарапайым стекло бар ғой, соған қаншаға жапсырасыздар осы Жаңаөзенде?
1000 теңге, 2000 теңге. Ақтауда 3000 шығар енді. Жаңа Ақтауда бізде 2000 теңге деп айтты. Енді сол нәрсе, мысалы қараңыздар, заводтардан қазір аралап қарайтын болсаңыздар, онлайн 30 теңгеге, 50 теңгеге келеді бізге. Сол енді 50 теңге тұрады деп ойлаңыздар ма мысалға? Ойлаған жоқсыздар. Енді сондай нәрселерді негізі байша қабылдау қиын болып жатыр, 20 есе қосылып маған сондай сатыламания деген сияқты. Қазір мен бірталай нәрселерді дәлелдеп көрсем, сол кезде шамалы болсын көмегі тиеді деп ойлаймын. Былайша айтқан кезде осы үшін де осындай накруткалар үшін мен яғни тез көтерілуге болатын мүмкіндік көргеннен кейін Қытаймен бизнестен байша ондай кездерде бізде ой болған, жаңағы ресторанды бизнес айналысуға болады, ананы істеуге болады, мынаны істеуге болады, бірақтан Қытайды көрген кезде мен бүкіл көзім жұмылып қалды жаңағыдай. Сол себепті осыны таңдап қазір бүкіл Қазақстан бойынша, сондай-ақ осы сіздердің қалаларыңыздан, Жаңаөзен қаласынан да осы Азат бауырымызбен бірігіп филиал ашпақ ниетпен де келіп қалдық. Былайша айтқан кезде нағыз қазақтардың жері деп айтатын жаңағыдай. Шынайы қазақтар кіші жүз, мен өзім де кіші жүзбін. Сіздердің жерлеріңізге қазақтың иісі аңқыған жерге былайша айтқан кезде келіп қалдық. Маған да өте жағымды болып отыр. Енді Қытаймен бизнес сол үшін Қытай туралы фактілерге келетін болсақ, Қытайда ресми деректерге сүйенетін болсақ, 1 миллиард 379 миллион адам өмір сүреді. А бейресми деректер бойынша 2 миллиардтан аса адам. Яғни 2 миллиард адам деген сөз, конкуренция өте жоғары, өте мықты. Қытайға барып көріңіздер ғой ма? Қытайға барған болсаңыздар, адамдар деген ол жақта еңбек күші өте төмен, біздегідей батыстағыдай емес. Адамдар бір күндік кешкі ас үшін жұмыс істей береді 12 сағат бойы. Сондықтан еңбек күші төмен, конкуренция өте жоғары. Конкуренция өте жоғары болғанда заттардың да бағасын сындырады. Сол себепті Қытайға ешқандай мемлекет баға жағынан конкуренция тұсамайды. Одан кейін Америка Құрама Штаттарының 30% тауар сауда айналымы негізінен Қытай мемлекетімен құрайды. Аға айтады ғой, естіп отырған болсаңыз, аға айтады, Европаға барсам да, Америкаға барсам да, кез келген тауар алып қарайсың, әйтеуір үшінші тауар астында Made in China деп жазылып тұрады деп. Сондықтан бүкіл әлемді жаулаған. Одан кейін ТМД-ның 90% тауар сауда айналымы Қытай мемлекетімен құрайды. ТМД-да бізден бөлек Ресей, Украина сынды 12 мемлекет бар. Яғни ТМД-ға келетін 10 тауардың 9-ы Қытайдан келеді деген сөз. Бұны наоборот бұдан қашпау керек, бұны наоборот пайдалану керек. Ортада адамдар кәсіп жасау керек деп ойлаймын. Сіз жасамасаңыз, сіз сатпасаңыз, сізге біреу сатады. Одан кейін базарлар жабылып жатыр, интернет сауда көшіп жатыр. Қытайға барған кісілер болатын болса, Қытайда бұрындағыдай базар сияқты жерлерді арендовать етіп, ешкім істемейді. Яғни бізде қазір Ақтауда мысалы қандай бағана Сары дейді ма? Сары базар бар, иә? Ондай жерлер ойлаңыздар, Сары дейтін базар жоқ. Ешкім бүйтіп арендовать етпейді жерлерді. Барлығы үйлерінен отырып, немесе складтарына отырып, немесе подвальный помещениеда интернет арқылы заттар жібереді. Ондай нәрсе бізге де келеді, мүмкін емес сияқты көрінуі мүмкін. Мысалы телефон шығады деп ойлаған, бірақтан келді. Тура сол сияқты. Яғни заттардың арзан болуына бұл бір себептердің бірі болып келеді. Базар жабылып жатыр, интернет платформа. Бізде мысалға бір заводтар, Қытайда 12 метр квадрат жерді алады да, завод болады. 4-5 станок қояды да, осындай бір помещение алады да, завод. Ол завод еще 30-дан аса мемлекетке зат шығаратын болып шығады. А бізде Қазақстанда қалай, бізде өкінішке орай 5000 гектар жерді алады да, еще Қазақстаннан сыртқа зат шығарамай өндіріс сондай жатады, оларда керісінше. Одан кейін бір қала тек бір затты ғана шығарумен айналысады. Қытай сондай нәрсе бар, шикізат шығатын саласына қарай заттарды шығарады Қытайда. Мысалы Жаңаөзенде мұнай шығатын болса, Қарағандыда көмір шығады. Көмірді Жаңаөзеннен де алуға болады, бірақтан Қарағандыдан алсаңыз, сіз неғұрлым арзанырақ аласыз. Сол сияқты неғұрлым затты өзінің қаласынан алған сайын, соғұрлым өзіндік бағасына алуға болады. Бұл да бағаны түсіруге алып келген бірден бір жолдар. Қолма-қол ақшамен ешкім қолданбайды. Біз айтамыз, Қытайға бару үшін жалпы сізге загран паспортпен соткадағы телефондарыңыздағы WeChat программасы керек. WeChat дейтін программаны білесіздер ма? WeChat дейтін программа бар, WhatsApp сияқты. Бірақтан одан 20 есе артығырақ. Өйткені ол жақта ақша төлеуге болады. Яғни ойлап қараңыздар, ақша тиын деген нәрсе ұстамайды Қытайда. Бұл факт. Адамдар телефонмен төлеп кетеді. Сіз Қытайға барсаңыз, балаңызды тамақтандыратын болсаңыз да, оқытатын болсаңыз да, киім алатын болсаңыз да, бірдеңе істейтін болсаңыз да, сотка арқылы төлеп кетесіз. Бізде өкінішке орай әлі бір үлкен кісілеріміз бар, аталарымыз бар, банкоматтан ақша шеше алмайды, не? Бар ғой, ондай мойындау керек. А олар ондай деңгейден уже өтіп кеткен, уже электронный форматқа көшіп кеткен. Ол да бізге келеді, құдай қаласа. Интернет саудада ол төңгеріс жасаушы Alibaba дейтін компания естігеніңіз бар ма? Alibaba дейтін компания бар. Сол Alibaba групп компаниясы осы 98 жылы құрылған Қытайда.
98 жылдан бастап бүкіл зауыттарды Китайдағы интернет платформаға отырғызған. Бұл деген сөз, сіздерге ешқандай Китайға баруға керек емес, зауыттар онлайн режимде бүкіл әлем бойынша заттарды өзіндік бағасымен жеріп береді. Яғни сіз Китайға кетіп жағдай жол шығын құртпайсыз деген сөз. Китайға барып келудің өзіне минимум бір апта уақыт кетеді, одан бөлек виза жасатасыз, самолет бар, еще Ақтау, Алматы, Үрімші, Гуанчжоу деп ұшатын болсаңыз, сіз 6 самолетке отырасыз, минимум жоқ дегенде 700-800 мың ақша кетіп қалады гостиницаңыздан қосқан кезде. Яғни 98 жылдан бастап уже қазақстандықтарға жалпы Китайға зат әкелуге барудың ешқандай қажеттілігі жоқ деген сөз. Просто оны алып үйреніп алу керек. Заттарды по себестоимости алуға жол шығынын алып тастайсыз сол кезде. Интернет платформаны осы кісі орнатқан, Джек Ма дейтін кісі. Сол Alibaba Group компаниясы 206 мемлекетке бір күнде 25 миллиард долларға тауар сатады екен, экспортқа шығарады зауыттары. Бүкіл тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлем бойынша Америкасы бар, Европасы бар. Бұл енді фактілер. Бәсекелестік өте жоғары, заттар да сол себепті өте арзан. Так, енді Қытайдың алып сауда алаңдары қандай? Қытайдың алып сауда алаңдары біз білетін Алиэкспресс білетін бар ғой? Алиэкспресс білесіз ғой? Қазір кеңінен қолданады. Алиэкспрессте ойлайды, адамдар по себестоимости алып жатырмын, бағалары жаңағыдай арзан, өзінің құнын алып жатырмын деп ойлайды былайша айтқан кезде. Бірақтан ол олай емес. Бұл жақта деген тек қана посредниктер ғана орналасқан, 2-3 есе ең аз дегенде қосып сатылады заттар. Өзіндік бағалар бұл жақта негіз тіркелмеген. Санамасыз, көріңіз. Бұл жақта енді орыстар да бар, украинецтер де бар сататын. Посредниктер былайша айтқан кезде. Одан кейін бұл сайтпен еще бизнес істейтін адамдар бар. Заттары 2 айда келеді, 2 айда мен не затқа заказ бергенімді былайша айтқан кезде ұмытып қаламын. Одан кейін негізгі сауда алаңы alibaba.com деп аталады. alibaba.com бұл сыртқы нарыққа арналған. Одан кейін не? 1688.com. 1688 естілеріңіз бар ма? Қаншалықты көрмес сияқты бар? 1688.com дейтін портал бар, Китайдың негізгі порталы, оның дочерная компания taobao.com. 1688 ішкі Қытайға арналған. Taobao деген жалпы бренд заттарды сататын зауыттардың шоғырланған мекені. Біздер Ақтауда Меганың ішінде Adidas, Nike дейтін магазиндер бар, мысалы Mango деген сияқты брендовый дүкендердің заттары осы Taobaoда сатылады. Мысалы Nike'тың бір кроссовкасы 50 мың теңге тұратын болса, сол Мегада аны Taobaoдан тура соны 10 мыңға алуға болады. Түсінікті? Брендовый заттар сатылады. Арнайы бөліп тастаған өздері. Енді біз оны екі топқа бөліп қарастырамыз. Сыртқы нарыққа арналған сайттар, яғни зауыттардың шоғырланған сайты, және ішкі нарыққа арналған сайттар. Сыртқы нарыққа, міне мынау aliexpress.com посредниктер. Сізбен біз кейбір заттарды алатын. Одан кейін Alibaba. Бұны айттық жаңа. B2B платформада жұмыс жасайтын портал Alibaba деген. Бизнес to бизнес. Яғни кәсіпкерлерге арналған, кәсіп жасайтын портал. Тек қана кәсіпкерлерге арналған. Яғни немесе магазины бар, немесе бір тендерге қатысып заказ беретін, немесе жаңағыдай базарда дүкені бар деген сияқты адамдарға арналған портал. Қытайда мынандай пословица бар өздерінде. Егер тауар Alibaba'да жоқ болса, онда ол тауар Китайда жоқ. Бұны түсіндіңіздер ма? Яғни қандай тауар өндіріледі, осы Alibaba'ның ішінде бар. Қазір үйге барғанда мынаны қарап көрсеңіздер болады, өздеріңізге керек болып жүрген, алайында жүрген, алған заттарды, өзінің құны қаншадан шыққанын негізі зауыттардан. Бұл жақта майда шүйде заттан бастап, КамАЗға дейін фуралар керек болса, фуралар, тіпті вагонның прицептері керек болса, вагонның прицептері де зауыттар шоғырланған. Яғни шексіз. Одан кейін жағдай қайта өңдеу зауыттары, кәдімгідей зауыттар сатылады ішінде. Үлкен сарайлар толтыра алатын зауыттардың станоктары барлығы сатыла береді. Қарап көрген адамға барлық нәрсе табылады. Яғни Alibaba'да тауар жоқ болса, онда ол тауар Китайда жоқ деген сөз осыдан шыққан. Енді ішкі нарыққа арналған сайттар қандай? Ішкі нарыққа арналған сайт ол міне 1688.com негізгі портал. Осы Alibaba'дан кейін бұның Alibaba'ның айырмашылығы Alibaba'ға қараған кезде әлде қайда арзанырақ болып келеді. Ішкі нарық деп атайып тұрғандай, бұл тек қана Қытайдың азаматтарына ғана арналған портал. Яғни шетелдіктерге доступ бермеген Китайдың адамдары заттарды алып, өздері сыртқа қарай сатып, пайда істесін, ақша тапсын деген портал. Бірақтан бұны мен айтып тұрғаннан кейін бұған біз доступ аламыз. Сондай портал, негізгі портал арзанырақ болады. Сайт тек қана Қытайша. Alibaba'да мысалы ағылшынша, орысша тілдер болатын болса, мына порталда ондай басқа тілдер жоқ. Енді
Өндіруші аймақтар, біз айттық бір қалада тек қана бір заттың түрін ғана шығарумен айналысады деп. Барлықтарыңыз білесіздер, Пекин Қытайдың астанасы. Пекин осыдан бір 40-20 жыл бұрын, 40-30 жыл бұрын Пекинда өте үлкен зауыттар шоғырланған болатын. Қазір ешқандай зауыттар Пекинда жоқ. Пекин фабричный деген нәрсені естідіңіз бар ма? Пекин фабричный дейтін курткалар болды, аяқ киімдер болды, пекинский деп айтатын. Сол осы темадан шыққан, осы нәрседен шыққан. Пекинда ол кезде зауыттар болған. Қазір ешқандай зауыттар жоқтар жоқ. Не үшін өйткені Пекин әлемдегі ең лас қала статусына ие болған. Сол себепті сол статусын ару үшін зауыттардың барлығын мұхиттардың жағасына қарай көшіріп жатыр. Көшіріп тастады уже. Енді кеттік. Тяньзин қаласы металдар, электродтар, құбырлар өндіріледі. Яғни сіз металдар деген сияқты нәрселер іздейтін болсаңыздар, осы Тяньзин қаласынан. Хэбэй қаласы дәрі-дәрмектер, көтеріңіз заттар және металлургиялық заттар. Одан кейін Циндао қаласы шиналар, арнайы жабдықтар, Цзяйзу құрылыс заттары, өндірістік желілер. Яғни осы әр қаласынан сіз әр затты өзін іздейтін болсаңыздар, осы қала бойынша іздеген жақсы. Жаңа айттық біз Қарағанды көмірді біздер Атыраудан да аламыз, Жаңаөзенде де аламыз. Бірақтан оған дейін кететін жолы бар, еще аквен адамның үстіне қосатын ақшасы бар, өзінің құнына ала алмай қаламыз. Сол себепті осы қалалардан өзінің затын алған дұрыс. Ханчжоу қаласында косметикалар, маталар шығады екен. Одан кейін Иу қаласы негізінен тұрмыстық заттар. Тұрмыстық заттар дегенде бытовая техника болсын, жалпы сумка болсын, бижутерия болсын, барлық заттар осы Иу қаласына шығады. Мынау Иу қаласына не үшін мен көп тоқталып отырмын? Себебі Иу қаласы Қытайдағы ең ірі өндіруші қала болып табылады. Ең ірі қала осы 20-дан аса миллион адам өмір сүреді. Мынау бір Жаңаөзеннен де кішкентай жері 20 миллион адам тұрады. Нығыз орналасқан, өте индустрия өте мықты дамыған. Мынау Иу қаласы статистика бойынша Google-ға теріп қарасаңыздар болады. Бір Иу қаласын аралап келуге зауыттарды ғана, бүкіл қаласын емес, 6 жыл уақыт керек бір адамға. Зауыттарға кіріп шығушы просто кіріп шығу үшін 6 жыл уақыт керек. Үлкендігі соншалықты. Гуанчжоу қаласында тоқыма өндірісі, киімдер, Шэньчжэнь қаласында электроникалық тауарлар, барлық тоқпен істейтін барлық технодомның заттары осы Шэньчжэньнен келеді. Сіз ұстап жүрген телефон болсын, технодомға ешқандай тауар Америкадан келмейді, барлығы тек қана Қытайдан келеді. Оны қабылдай аласыздар ғой да негізі. Жаңағыдай 20-30 есе накрутка қосылады деген сияқты, ол да осындай айқын ақпарат. Енді Фашан қаласы жиһаздар, бізде көбінесе осы тендерщиктер заказ береді. Жиһаздардың барлығы кресло болсын, жинақталып, құрастырылып, осы Фашан қаласына келеді бізге. Анау нығыздалып жасалатын, мысалы, құйылатын жиһаздар болады ғой. Үгітіледі да, үгітілгеннен кейін құяды ғой. Сол жиһаздар осы Фашан қаласынан негізін жасалады. Гучжан қаласы шырақтар, аспа шамдары, Семей қаласы мәрмәр тастар. Вэнчжоу аяқ киімдер, Чжаужауда сантехника және керамикалық бұйымдар. Мынау енді өте құнды ақпарат, заттарды осы қалалардан іздеген сайын сіздер ұтылмайсыздар. Енді зауыт өндірушілермен қалай байланысамыз? Қазақстанда отырып, Қытайдың зауыттарына қалай шығуға болады онлайн режимде Қытайға бармай-ақ. Біздерде WhatsApp, Instagram дейтін әлеуметтік желілер бар, ВКонтакте бар, Telegram бар. Тура сол сияқты оларда да өздерінің мессенджерлері бар. Біздер өздеріміздің мессенджерлеріміз арқылы оларға байланысқа шыға алмаймыз. Досып бермеген. Яғни өздерінің мессенджерлері бар. Біріншісі WeChat, біз айтқан. WeChat деген тура WhatsApp сияқты білмейтін кісілер болады болса. Бірақтан WhatsApp-тан примерно бір 28 есе артық шығар. Өйткені WeChat-тың ішінде өзінің банкі бар, кәдімгідей ақша аударады. Қытайда адамдар зарплаталарын WeChat-пен алады. Кейбір адамдар. Елестете беріңіздер, қандай күшті нәрсе екен. Одан кейін ішінде Skype бар, одан кейін ішінде переводчигі да бар, ішінде Instagram да осы ішінде. Қытайда адамдар Instagram осы. Лентасын осы арқылы жүргізіп отырады. Негізгі мессенджер осы, одан кейін Wang дейтін мессенджер бар. Wang дейтін мессенджер арқылы біздер байланысқа шығуға болады. 16-8-дің ішкі порталға арналған мессенджер осы. Одан кейін QQ порталы бар. QQ деген үшінші мессенджер. Біздегі Mail.ru почта сияқты. Қытайдағы ертең растамушкаға қатысты документтер, договор деген сияқты документтерді, счет на оплату деген сияқты документтерді жіберіп отыратын осы QQ дейтін программа болып табылады. Енді сіздерге сұрақ, Қытаймен жалпы кәсіп бастау үшін қанша миллион теңге ақша керек деп ойлайсыздар? Қанша ақша керек Қытаймен бизнес бастау үшін? 100 мың доллар ма, евро ма? Теңге ма? Басқа кім қалай ойлайды? Қанша? Дұрыс айтасыз, рас екен. Бізде Ақтауда болған кезде бір кісі айтады да, 20 миллион теңге ақша керек, жететін шығар дейді да сол. Сол айтқам 20 миллион теңге болса не істейсіз?
Иә, 20 миллион теңге болса не істейсіз, үйіңізде жата бермейсіз дегенімде жаңа бизнес бастамай-ақ ондай ақша болатын болса. Енді дұрыс айтасыз, 0 теңге көп ақша емес, даже 0 теңгемен кәсіп бастауға болады. Ақытбек ағай айтады ғой, кәсіп бастауға болады деген 0 теңгемен. Біздер енді сәл біздің сфера басқаша, Қытай арқылы алып келеміз. Қалай бастауға болады? Мысалы ғана сізде Қытайдан зат алып келетін басыңызда біліңіз бар. Заттардың өзіндік құнын білесіз. Мысалы мынау камера, ноутбуктер, мысалы қазір мен дәлелдеп көрсем, мынау мысалы проектор технодомда 240 мың теңге тұратын болса, мынау Қытайда ең жоқ дегенде 180-70 мың теңге көлемде тұрады. Сіз арзан баға білесіз, сізге просто сол білімді пайдаланып клиент табу керек. Бір адам алайын деп жатқан болса, сіз одан оның бағасын түсіріп бересіз, бір 100 мың теңге, сосын 80 мың теңге болса 160 мың теңгеге ал шеш менен деген сияқты қылып 240 мың емес 160 мың теңге ал 80 мың үнемдейсің. 160 мың теңге алайын тұрған адам көз жанады, мысалы тура сол затты сен оның ақшасын арзандатып берейін деп жатсың да, мысалы да, ақшасын үнемдейін деп жатсың. Сөйтіп 80 мың теңге оған айтасыз, давай 50% қазір бер маған, 50% зат келгеннен кейін бере қоясың деген сияқты. Сіз оның 50% берген ақшасына 80 мың теңгеге затты зауыттан алып аласыз. Зат келгеннен кейін қалған беретін 50% өз сіздің пайдаңыз. Тура сол сияқты миллион түрлі способы бар ақшасыз бастаудың. Енді жалпы айтайық, $1 не сатып алуға болады? Егер сіздің қалтаңызда 350-400 теңге көлемінде ақша болатын болса, қалай соған кәсіп бастауға болады? Мынандай нәрсе бар. Мынау көріп тұр ма? Магнитные ресницы деген нәрсе, әйел кісілер біледі. Мына нәрсе қанша теңге тұрады бізде Қазақстанда? Жалпы Ақтауда, Жаңаөзенде, Алматыда деген сияқты. 1000 ба? Ең арзаны 1000. Алматының өзінде ең арзаны 1000 қойдың. Қанша? 13 мыңға дейін барды. Ол хит топ ең шығып жатқан кезде біздің орыстар сатты қазақтарға, қаймақтарын жинап, сосын қазақтар әкелді да оның бағасын түсіріп, сат болғаннан кейін барып түсіріп сатты. 1500 теңге ең арзан тұрады. Енді мына жерде бағасы көрсетілген, көріп тұрған болса 16.88 порталы 5-5 юаньнан басталады деп тұрған жерде. Бір штуктан бастап алатын болсаңыз, 5-5 юаньнан басталады. Ешқандай жаңағыдай 10 мың штук алу деген керек жоқ. Ойларыңызда сондай сұрақ болып жатқан болса, мына нәрсені алу үшін маған 1000 штук алу керек екен деген сияқты түсінік болмау керек. 5-5 юань, юаньның курсы 51-5 или 52. 5-5 52 өткенде қанша болады примерно? 250-260 теңге болады. Дұрыс па? Мынау бір кішкентай зат осы сияқты. Доставкасы де сол себепті арзан болады. Алматы қаласына келуіне дейін есептеген кезде примерно 350 теңгеге шығады. 350-400 теңгеге шығады деген сөз. Енді 1500-ды 400-ге бөлетін болсаңыз, сонда сізде қанша накрутка? 3-4 есе примерно. Дұрыс қой? Сондай бағасына сатылады. Қытайда енді жалпы Қытаймен кәсіп бастайтын адамдар ең жоқ дегенде үстінен 1-1 немесе 1-2 қойып пайда көрмесе, оларға қызық емес. Интересно. Бізде мысалы продуктовый магазин бар кісілер ма? Продуктовый магазинге 30% қосады, 25-30% қосады әр заттың үстіне. Одан артық қоса алмайды. Одан төмен қосса банкрот болып қалады, одан артық қосса халық алмай қояды. Яғни продуктовый магазиннің өзі 30% қосады. А мына жерде Қытай затак білетін адам 100-200% ол минимум қоспаса, оған қызық емес. Сол деңгейде салыстырып көрсеңіздер болады. Еще жаңа бағана стеклоны айтып отырық, сіздер 1000 теңге алып отырған. Қытайда мен айттым 30 теңге тұрады деп. 30 есе сонда. 3000% уже. Жарайды, жақсы. Мынандай нәрсе қанша теңге тұрады әйел кісілердің сумкалары? Бағасына қарамай бірден айтып жіберіңіздер. 5000 қанша? 2500 теңгеден басталады 5000-ға дейін, иә? Жақсы, сіз ең арзан бағаны айттыңыз, 2500. Мына жерде енді 6 юань деп тұр бағасы. 3 штуктан бастап алатын болсаңыз 6 юань. 6 юаньды 52 көйтіңіз 312, оған доставкасы бар. Примерно потолок 500 теңгеге дейін келеді Алматы қаласына дейін. 2500. Так, сонда үстінен 5 есе, яғни 500% накрутка кетті деген сөз. Той. Енді мына жерде адамдарда бір сұрақ болуы мүмкін, сапасы жағынан қалай болады, сапалы ма екен, қалай болады екен деген сияқты. Мына жерде енді сапа жағынан айтатын болсақ, мына жерде асты жағында жұлдызша көрініп тұр ма сіздерге? Жұлдызша тұр, 5 жұлдыз. Яғни алған адамдардың берген бағасы. Оның қасында 30 деген цифра тұр және 4096 деген қызыл түсті жазу көрініп тұр ма? 30 күн ішінде 4096 штук өткен деген сөз, сатылған. Оның оң жағында 3268 деген жазу тұр. Көрініп тұр ма? 3268 адамның отзывы деген сөз. Яғни қараңыздар, бұл жерде бір өте жақсы нәрсе істеп қойған. 20 жылдан бері енді бір күнде 25 миллиард долларға зат сату үшін өте мықты системасы болмаса, жаңағыдай сондай бір жүйеге енгізбеген болса,
ондай сатып алмайсыз еді ғой. Сапа жағынан сұрақ белгілі болатын болса адамдардың ойларында алмай қоятын еді. Сапа жағынан қалай шешкен сұрақты? Мына жерде алған адамдардың отзывы дедік. Яғни сіздер сияқты алған кәсіп бастаушы адамдар, алған адамдар ғана отзыв бере алады и голосовать ете алады сапасына. Алмасаңыз сіз дауыс бере алмайсыз сапасын. Өйткені білмейсіз ғой. По факту бұл жерде. Алдыңыз алған адам егер недовольный болатын болса, оны ешкім мәжбүрлемейді маған дауысты жақсырақ бер, комментарий жақсы жаз деп. Алған адам недовольный болатын болса, ана комментарийді ашып қалсаңыз сізде тұрады кәдімгідей. Қалай жазғысы келеді, солай жазады. Ішінде боғауыздар да болады. Кәдімгідей жазады. Сапасы өте нашар, алмаңдар. Или там жақсы, бағасы стоит деген сияқты. Ана жерде жұмыс жағы да 0 қойып кетеді. Ана завод жабылады. Оларда енді ұзақ уақытқа қарай жұмыс істейтін болғаннан кейін, оларға да осындай нәрсе керек. Одан кейін кәдімгідей жазады, как она жазады дедік. Сапасы жақсы екен, бірақтан менеджер что-то ұйықтап отыра ма, білмеймін, әйтеуір жауап бермейді маған деген сияқты жазып кетеді. Шынайы бәрі. Бір жақсы бізге осы алған адам ғана жаза алады. Одан кейін мынандай нәрселер қанша теңге тұрады? Балалардың аяқ киімдері. 2-3 мың теңге тұра ма? 2-3 мыңнан басталады, ең арзан 2-3 мыңнан бастала ма? Так, мына жерде енді 7 юаньнан деп тұр, 7 юань деген сөз 350 теңге, келумен бір 500 теңге болады. Жеңіл нәрсе, доставкасына бір 150 теңге ғана кетеді бір штукқа. Бір штуктан бастап алуға болады. Саудаласып, еще сөйлесіп, түсіруге де болады бағасын. Так, 500 теңге. Енді сіз қанша дедіңіз? 2,5 дедіңіз ба? 3 мың дедіңіз ба? 3 мың болса, сонда примерно 5-6 есе накрутка жүреді деген сөз. Енді мен түсінбейтін нәрсем бұл жерде неге бізде Қазақстанда детский киімдер именно қымбат сатылады. Оны жақында түсін, бізде қазақтар балаларын қатты жақсы көреді екен ғой. Сондықтан да сол больной жерден былайша айтқан кезде ұрады да, ана бала үшін ешкім аямайды ғой ақшасын енді. Өйтті қымбатырақ сатады. Атак Китайға барып қарасаңыз, копейка тұрады бағалар. Енді былай қарасаңыз, мына затқа бір сыртынан алтын жалатқан жоқ қой, жаңағыдай бір қатты бір шикізат кетпейді негізі. Просто бізде сондай түсінік детский киімдер мысалы, кәдімгі мына жерде тұр киімдердің атаулары. Детский киімдер де солайына қымбат жүреді. Бізде қазақта балаларын жақсы көретін болғаннан кейін шығар деп мен шешім қабылдадым. Китайда ондай нәрсе жоқ. Китайда шыққан затқа 20%, 10% қосады да оптом сатады. Болды. Яғни таза өзіндік құны осындай негіз кез келген заттың. Так, енді мынандай курткалар бар. Күртешелер қанша теңге тұрады? Примерно енді 15 мың тұра ма? Мына жерде міне 500 тұр, 2926 штук өткен екен бір айдың ішінде. 31 юань. 31 юань деген сөз 1500 теңге. Мына жерде нақты Алматы қаласына дейін келу өзіндік құны есептелген. Бізде килограммына 900 теңге келеді әр зат растамашкадан өтіп. 1500-ға доставкасын қосқан кезде 2385 теңге таза құны бар екен шығып тұрған. Осылай теңгеден келеді деген сөз. Примерно 7 есе қосылып. Мынандай курткалар қанша теңге? Осенний курткалар. 10 мыңнан ба? 3472 теңгеден екен жарайды. Мынандай курткалар. Мен 1688 үйге барғаннан кейін қарап көрсеңіздер болады. Қалай? Ер кісілерге әйеліңіз бар ма? Әйеліңізге алып бересіз ғой. 48 юань. Мындай курткалар. Мындай курткалар қанша теңге тұрады? 18 мың тұра ма? Кәдімгі көріп жүрген курткалар ғой, доставка есептеліп тұр астында. Сарымен цифра болып. 18 мың болса, енді осындай бағалар. Ашыда болса шындық деп айтайын ба, қалай айтайын бұны енді? Алматыға осы ценамен кетеді. Алматыдан уже Қазақстан бойынша Қазақстан логистиктермен кетеді. Бізде фуралармен аларамыз, біздің өзіміздің филиалдары заттарды. Килограммна 30 теңгеден басталады. Жаңаөзенге қарай, жалпы Ақтауға қарай 70 теңгеден кетеді килограммна. Әр килограмм 70 теңге. Мына куртка мысалы неше килограмм болады? 5 килограмм болады десеңіз де, хотя 5 килограмм болады, 5 килограмм десеңіз 350 теңге қосылады деген сөз ғой үстіне. Енді сіз проводник пен салатын болсаңыз бір штук затқа 2000 теңге сұрайды әрине. Бірақтан фурамен кетсе, КамАЗдармен, онда арзанырақ түседі. Так, енді жалғастырайық. Кантонская выставка деген естідіңіз бар ма? Кантон көрмесі кім естіді? Кантон көрмесі естідіңіз ба? Жақсы, тамаша, сіз естідіңіз, қуаныштымын. Кантонская выставка деген бар, Гуанчжоу қаласында жылына 2 рет болатын ең үлкен, тек қана Китайда емес, әлем бойынша сауда көрмесі. Экспо барып көрген кісілер бар ма? Экспо барып көрген кісілер естіген адамдар бар ма? Жалпы қанша уақыт кетті деп аралап шығуға? Жалпы бәрін айтатыны бір күн жеткен жоқ, ой шаршап 2 күн бойы аралап, анан үшін бітіре алмадық, аяқталып кетті деп айтып жатады негізі естіген болсаңыздар.
енді сөйтіп қайғырған адамдар болса 2 күнде аралап шығады дейді. Мынау көрмені аралауға эксподан мынау көрме 5-6 есе ең жоқ дегенде үлкендігі. Яғни сұмдық үлкен, енді Китайдың өзінде 2 миллиард адам өмір сүретін болғаннан кейін сол нарықты қанағаттандыра алатындай болу. Экспоны үлкен деп жүрген адамдар нарған барса вообще талқыланатын шығар деген айтқым келген. Үлкендігі сондай жылына 2 рет болады. Әлемдегі ең үлкен сауда көрмесі жалпы. Бұл жақта не қойылады? Бұл жақта әлемге жаңадан шыққан, нарыққа жаңадан туылған заттар осы көрмеде қойылады. Көктем және күз айларында болады. Сіздер мысалы ұстап жүрген электросамокат дейтін нәрсе бар, одан кейін не бар тағы? iPhone XS, Samsung A8 дегенде шығып жатыр ғой. Осылар осы көрмеде жарық көреді десек те болады. Әлемге бір таныстырылады. Осы көрмеде шыққан нәрселер ары қарай бүгін нарыққа қарай тарайды. Жылына 2 рет болады. Китайдың азаматтарына кіруге тыйым салынған, әлем шетелдіктерге кіруге тегін. Бір қызық жері. Китайға тыйым салынған, ақыл емес, тыйым салынған заң бойынша. Мына жерде міне осындай көрме болады, 3 фазадан тұрады. Әртүрлі мекемелерге, өздері заводтарға осындай бір кішігірім жер беріледі. Сол жерлерде өздерінің заттарын көрсетіп қояды, жаңағыдай әртүрлі проводный партияларынан халыққа таныстырады. Бұл жерде біз барған кезде жалпы аралап шығуға уақыт жетпейді бір адамға. Уақытты үнемдеу үшін 10 күн болады, 10-14 күн ғана болады. Новинка товарлар, информация мына жерде тек қана информация, вообще әлемге шықпаған әлі. Біз аралап шығу үшін барған кезде жаңағыдай не істейміз, заттарды бүйтіп ұстап қарап тұруға уақыт болмайды. Зат ұнады ма, визиткасымен номерін алып кетеміз, болды. Каталог пен визитка, каталог визитка. 2 қап каталог визитка жинап келеміз Қазақстанға. Сосын келіп алғаннан кейін бағана айтқан WeChat деген сияқты мессенджерлермен байланысқа шығып отырып заттарды жаймен алдырта береміз. Бұл жерде қалай? Ағылшын тілінде. Мынау енді әлемдік болғаннан кейін ағылшын тілінде болады. Китайлар ағылшынша біледі, Китайда ағылшынша білмейді деген сөз жоқ. Тура біздің Қазақстан сияқты. Байланысқа шығамыз. Яғни бұл жерде новинка товарлар деп жатыр. Новинка товарды кім бірінші нарыққа алып келеді, сол қаймақ жинап алады ғой. Рас қой? Қымбат сатады, қандай болады. Бізде көбінесе қаймақ жинайтын өкінішке орай орыстар мен украинецтер. Қандай Инстаграм ашып қалсаңыз да, мысалы жаңа бағана магнитный ресницы 13 000 сатылды деп жатсыздар, кіріп қалсаңыз орыстардың сайттары тұрады. Сөйтіп новинка кезінде қаймақ жинап алады, одан кейін уже түседі бағалар. Қазақтар біліп бастағаннан кейін. Яғни мына жерде сондай қаймақтар жинайтын ақпараттар шоғырланған десек те болады. Енді біздер жалпы 68 000 түрлі тауардың тізімін алып келдік. Сол жақта маған қазір сіздермен бөлісетін ақпарат бар. Бастайық. Мына жерде Cloud Doorbell деген нәрсе бар. Бұл нәрсе Кантонский выставкада осы қойылды. Жаңадан шыққан тауар 2018-де ғана шықты, осы жылы ғана. Көзде. Енді қараңыздар, мына жерде бұның армашылығы қандай, артықшылығы қандай? Звонокты басқан кезде, жер үй болсын, этаж үй болсын, звонокты басады. Звонокты басқан кезде сіздің сол телефоныңыз интернетке қосылу болу керек, және звонок интернетке қосылу болу керек үйдегі. Үйіңізде ешкім жоқ. Звонокты басты, звонок басқан кезде сіздің жұмысыңызда отқан телефоныңызға видео звонок келеді. Үйіңізге осындай адам келіп тұр. Сөйлесе алады ол адам. Балаңыз келіп тұр, мысалы, кілтін тастап кеткен, үйдің ішінде. Ұмытып кеткен, жоғалтып алған. Есікті ашып жіберіп аласыз. Одан кейін Қазпоштада бір адам келіп тұрады, мысалы, посылкамен. Айтасыз, жайт көрші үйіне, көрші үйге тастап кете қойыңыз деген сияқты. Яғни мынау дистанционное управление үйіңізді. То еще көріп отырасыз камерамен қалай. Мынау ұнаған зат. Астанада Хайбел дейтін үй бар. Ең жаңағыдай ақылды үй деп айтады, дамыған деп, корейский технологиямен салынған номер 1 әлем бойынша деп. Мынаның өзінде, сол Хайбелдің өзінде ондай нелер, звоноктар әлі жоқ. Бұл Қазақстанға келмеген. Құдай қаласа Қазақстанға бір 4-5 жылда келетін шығар деп отырық енді. Бірақ мынау шығып болған біз нарыққа. Одан кейін маған нәрсе бар тағы да. Мына нәрсе өте қызықты. Үйлердің, көріп тұрған болса, үйлердің сырттарын, небес клубтарды, жалпы үйдің терезелерін, адамның қол жетпейтін жерлерді вакуумда пылесос деп айтады. Вакуумда пылесостап, ол сүртіп тазалайды өзі. Яғни пультпен жұмыс істейді, батарейкадан қызмет атқарады. Мысалы, терезенің сырттарын ақтауда, мысалға жаңа нелерді, жалпы үлкен ғимараттарды адамдар сырттарынан қандай нелсеп неметіп жүреді ғой. Альпинисттер арқылы тазалап жүреді. А мынау оған ондай нәрсеге керекті болмай қалады деген сөз. Мына жерде сол жағында іздеп қараймын, алдытам дейтін адам болатын болса, сайттар тұр міне. ecovax.com және Китайда сіздердің таныстарыңыз, достарыңыз, балаларыңыз оқыватқан, туыстарыңыз, класстастарыңыз деген сияқты адамдар болатын болса, адрестері толық көрсетілген. 18 жол, Шучжоу, Жаншу провинциясы, Қытай мемлекеті. Мына адрес бойынша тауып барып, мына затты алдыртам десеңіздер болады. Немесе сайттар арқылы шықсаңыздар, сайттарында WeChat және WhatsApp, Skype номерлері тіркелген.
сол арқылы байланысқа шығуға болады. Былайша айтқан кезде мына ақпараттар сіздерге былай беріліп жатыр. Біздер өзіміз осы ақпаратты алып келгенбіз. Мына ақпараттар біз үшін миллиондаған теңге тұрады, өйткені қаншама шығындалып біз осы ақпараттарды алып келу үшін барған болатпыз. Енді мынандай нәрсе бар. Мынау суретті көріп тұрған болса, әйел кісілердің саусақтарына жаңағыдай маникюр жасауға арналған құрылғы. Жай ғана маникюр жасамайды, маған қызықты болғаны. Ана жерде фотоаппараты бар. Сіз сол жерде суретке түсесіз. Немесе өзіңіздің соткаңызда сурет болса, соны флешкамен немесе компьютерда сурет деген сияқты кез келген суретті Инстаграмда тұрған мысалы, өзіңіздің саусағыңызға жабысып береді моментально. Бұл нәрсе жоқ, маған қызықты болған. Мына нәрсе салон красоталарда бар ма мысалы? Жоқ қой да? Мен енді білмеймін, бар ма жоқ па екен. Маған қызықты болды осы нәрсе. Новинка. Былайша айтқан кезде нарықты сындырып тастауға болады. Бүкіл салон красотада сіздің клиентіңізге болады, немесе мынаны даже услуга ретінде пайдалануға болады. Бағасы 7 теңгеден басталады. Услуга ретінде пайдалануға болады. Интернетке бір жарнама жіберсеңіз, мысалы, хайп болады, былайша айтқан кезде. Бүкіл қазақстан шу ете қалады. Сізде ғана бар. Мына жерде міне толық несі көрсетілген сайттары eachbeauty.com www бар алдында. Одан кейін адрестері көрсетілген. Plastic Technology Limited жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің фирманың заты. Новинка осы 2018-де ғана шықты. Одан кейін мынандай пылесостар бар. Жерде пылесостап тазалау арналған өзі жүретін 4 сағатқа дейін жарамдылығы бар тазартқыш құрал. Мынау енді әйел кісілер жаңағыдай тамақ істеп жатқан кезде мысалы мына өзінің өзі дыбыссыз тазалап жүре береді. Адамның қолы сыймайтын жерлерге өзі кіреді. Адамның аяғына немесе жаңағыдай кроваттың аяқтарына соғатын болса, ол өзінің датчигі бар, бұрылып өтіп кете береді, тазалай береді. Мынада новинка товар шықты. Мынандай нәрсе көрген кісілер бар ма? Мына нәрсенің уже мынау поколениясы бойынша шығып отырады. Инстаграмнан енді жарнамаға шығып жатқан болса, онда ол қазақтар емес. Бұл нәрсе әлі келе қойған жоқ. Орыстар, немесе украинецтер. Бізге ол міндетті түрде бірінші орыстарға келу керек, өкінішке орай да, сосын барып бізге келу керек. Орыстар бірінші мойындау керек. Әйтпесе біз мойындай қоймаймыз. Білмеймін неге екенін, или ақпарат білмегеннен кейін ба. Мынандай нәрсе шықты одан кейін. Маған қызықты болған. GPS аяқ киім. GPS сағат дегенді естідіңіз бар ма? GPS сағат деген бар, осыдан бір 1-2 жыл бұрын шықты. Балалардың, жаңа ата-аналары, балаларын уайымдайтын ата-аналар, жаңағыдай көп нәрсе болып отыр ғой енді қазір. Сол себепті соларға қолдарда сағат болады. Сағаттар арқылы балалардың қай жақта жүргенін көруге болады деген сияқты, звондай алады, местоположениесін анықтайды. Сол сияқты сағаттар бар. Тура сол сағаттың қызметін бірге-бір атқаратын осы аяқ киім шықты. Яғни мына аяқ киімнің ерекшелігі GPS арқылы жаңағыдай балаңыздың аяғында болатын болса, GPS арқылы балаңыз қай жақта жүргенін көруге болады, местоположениесін анықтауға болады, дыбыс шығады. Одан кейін шагомер болады, километраж. Одан кейін су тисе, суға не істемейді, су кірмейтін характеристикасы бар, функциясы бар. Телефон арқылы бақылайсыз, яғни қай жақта жүргенін. Енді көптеген ата-аналар енді балаларын уайымдайды, соларға өте керекті ақпарат құрылғы. Енді біз бұл Қытайдың заводымен байланысқан кезде сұрадық, жаңағыдай GPS сағат бар ғой, бұны не істейсіздер? Не үшін керек мынаны деген сияқты. Бізге айтты, көптеген ата-аналар бізге жазады заводтарға сағаттары жоғалтып алып жатады балалары, немесе оның өзі немес жаңағыдай безопасный емес. Өйткені сағатты көргеннен кейін сағатты алып, мысалы ұрлықшы болатын болса, Құдай сақтасын, сағатты алып қояды, немесе сағат лақта жеп бала алып кетеді деген сияқты. Функциялары неғұрлым сақтандырылмаған деген сияқты жалпы бізге көптеген ата-аналар жазады. Содан кейін біз осы нәрсені ойлап таптық дейді. Яғни былай қараған кезде балалар мысалға аяқ киім болатын болса, осындай GPS аяқ киім, оны бір жерге барған кезде далада ұмытып кетпейді ғой аяқ киім шешіп. Сағат сияқты емес қой. Немесе мектепке барады да класста шешіп отырып, далаға шығып кетіп, аяқ киім ұмытып кеттім ғой деген сияқты. Келмейді ғой қайтадан. Аяқ киім шешпейді. Одан кейін ешқандай күдікті жағдай ұры мысалға баласын аяғында GPS сағат бар деп ойламайды. Қолын ұстаған кезде мүмкін қолында сағат көрініп қалуы мүмкін. Бірақ аяқ киімде ондай ешқандай күдік болмайды. Сол себепті айтты бізге, мынау ең максимальный біз ойлап тапқан құрылғы деген сияқты. Одан кейін біз сенеміз, бұл нәрсе бәрібір де хит болатынына деді. Бұл нәрсе енді бізге өкінішке орай Құдай қаласа бір 4-5 жылдан кейін келетін шығар деп отыр. Бізден басқа білмеймін мына нәрсені көрсетіп. Мына нәрсе көрген кісілер бар ма? Біз бірінші ақ білеміз, біз бұған заказ беріп қойғанбыз. Мына жерде заказ беретін болсаңыздар 12 000 теңгеден примерно басталады бағалары. Сайты тұр kilo.com, адрестері, мекен жайлары, заводтың Kilo International Limited жауапкершілігі шектеулі серіктестік атаулары барлығы көрсетілген, хит тауы. Одан кейін мынандай нәрсе, пеш, тоқ пеш, әйелкістерге арналған, жаңағыдай ақылды пеш, мына жерде өзінің телевизоры десе бар, iPad-ы бар,
планшеті бар, былайша айтқан кезде жаңағыдай тамақтардың рецепттерін көруге болады. Одан бөлек сол жағына тамақ пісіресіз. Тамақты бұл ақылды тоқ пеш деп жатыр. Тамақты өзі температурасын автоматты түрде регулировка жасайды. Яғни қайнап жатса түсіреді, қайнамай жатса көтереді деген сияқты. Бізде ана мультиварка дейтін нәрсе бар, тура сол қызмет сияқты, бірақ одан жақсырақ. Тоже жаңағыдай адрестері, нелері, сайттары тұр, алған кісілер болсын болса. Мына жерде тұрған кітаптың бетіне тұрған негізі ручка. Көрініп тұр ма сіздерге? Ручка тұр мына жерде. Мынау talking pen, сөйлейтін қалам. Яғни сіз ручканы аласыз, кітаптың бетіне бетіп жылжытасыз. Сол кезде өзі кітаптың бетіне жазуды оқып береді сізге. Нәрсе көрдіңіздер ме нәрсе? Яғни балалардың ерте жастан кітапты оқуға деген қабілеттілігін ашады. Мысалы ойлап қараңыз, 3 жасыңызда балаңыз кітап оқып тұр, ағылшынша оқып тұр, орысша оқып тұр, қазақша оқып тұр, мысалы латынша шығып жатыр ертең деген сияқты. Сондай балалардың зейіндерін ашуға арналған құрылғы дыбысталайды. Кітаптың бетіндегі нәрсені оқиды, ана кітаптың бетіндегі сөзді дыбыстап берген кезде бала уже дыбыстап отырып көріп отырған нәрсені қабылдайды. Осылай нәрсе шығып жатыр. Бұның енді өкінішке орай бізге қатысты тілдері тек қана орысша және ағылшынша біз білетін тілдерінің ғана баламасы бар. Енді мен ана қытайша, корейше айтып отырмын, бізге қатысты емес ол тілдер. Орысша және ағылшынша тілдері ғана бар. Не үшін енді қазақшасы жоқ, қалай ойлайсыздар? Не үшін мынау сөйлейтін қаламның қазақшасы әлі жоқ? Сұраныс жоқ. Сіз нәрсенің бар екенін білдіңіз бе былайша? Алмайтындай ойлайтын. Сұраныс жоқ екенін білу үшін бірінші нәрсені халық білу керек, полный. Сосын барып алмай қойса, онда сұраныс жоқ. Ал мына нәрсені халық білмесе, онда сұраныс жоқ деп айта алмаймыз. Енді дұрыс қой. Мына нәрсені даже білмегеннен кейін де қай жақта мысалы қалай сұраныс болады нәрсені әлі біз. Қазақша жоқ болған себебі ешқандай әлі қазақ тіліндегі баламасына заказ берген жоқ. Бізден басқа деп айтайыншы. Білмеймін, мен көрмедім мен. Оның уже кириллица 33 әріпті кириллица орысшасы бар. Орысшаны тани алатын. Біз просто 9 әріпті, бізде төл әріп бар ғой, ң, ғ деген. Сол әріптердің дыбысталуын просто заводқа бересіз, произношениесін. Сосын ол заводтар алады да 42 әріпті қылып құрастырып, қайтадан сізге өзіңіз заказыңыз бойынша Қазақстанға арналған қазақ тіліндегі баламасын салып жібереді. Болды. Сұраныс жоқ деген нәрсе емес. Мына нәрсені әкеп ертең мысалы көп қой бізде детский садтар бар, мектептер болсын, білмеймін, шулататын нәрсе былайша айтқан кезде. Мықты нәрсе істеуге болады. Сол себепті әлі ешкім заказ бермегенде байланысты қазақшасы жоқ дегім келген. Заказ беретін болса, бұны әріп қосқан үшін ешқандай ақша төленбейді үстінен, бренд жасататын болсаңыз ешқандай ақша төленбейді. Той, бағана бір сұрақ болды, бізде маған 9 әріп қосатын болсақ үстіне ақша сұрайтын шығар деген сияқты. Ондай ақша сұралмайды. Одан кейін, мына жерде мынандай аяқ киімдер бар, массаж жасайтын аяқ киім. Бізде үлкен кісілерде аяқты көп точка бар, аурудың точкалары аяқтан келеді. Дұрыс қой. Мынау жүрген кезде массаж жасайды өзі, еще емдейді, еще жағдай сондай бір өзіндік емдік қасиеті бар аяқ киім. Тек қана жүргенге ғана қызмет көрсетпейді, сондай-ақ сіздің денсаулығыңызды реттеп береді. Мына жерде міне бұның да бағасы 11 000 теңгеден басталады. Ана жерде сайты барлығы көрсетілген, суретке түсіріп сөйлесіп алдыртамын дейтін адам болатын болса, бұл ақпаратты сіздер үшін Гуанчжоудан 7000 км Алматыға дейін, Алматыдан Ақтаудың қанша мың километр, 2000 км ма? 9000 километрден сіздерге әкеліп берген ақпарат өте құнды. Алып қарайын десеңіздер, өздеріңіз қарайсыздар енді. Одан кейін мынандай нәрсе, парты тент. Бізде қазақтың менталитеті, маған нәрсе осы болды. Қазақтарда бізде менталитет бойынша кейбір ауылды аймақтарда тойларды палатка жасап жатады, андай военный палаткалерде баяғыда жасайтын, қазір бар ма білмеймін енді. Сондай сияқты палаткалердің навороченный түрі ғой. Мына жерде тұрған міне. 2 этаждығы бар, дөңгелегі бар, судың үстінде жүзіп жасауға да болады. Маған қызықты болған осындай ақпарат. Мына жерде Гуанчжоуда шығады, телефон номерлері астында сайт арқылы кіріп, WhatsApp-пен де, WeChat-пен де, Skype-пен де байланысқа түсуге болады бағаларын. Бағасы енді бұның бағасы 90 000 теңгеден басталады, ең арзандар. Бұл да маған қазақтың біздің менталитетке келетін ақпарат. Одан кейін мынандай нәрсе шығып жатыр. Мынау не нәрсе? Микрофон, ойдан шықты десе сен бүйтіп жатырсыздар мына нәрсеге. Жаңа шыққан деп. Бұл нәрсені мен специально көрсетіп жатырмын сіздерге. Мынау бізге қашан келді? Қай уақытта сіздер біліп бастадыңыздар бұл нәрсе туралы? Алдыңғы жылы, нақтырақ айтсақ, біз жаңа жылдың алдында өте мықты сатып бастады. Бүкіл Қазақстан бойынша біздің эстрада жұлдыздары Инстаграмда жарнама жасады, мықтылап тұр, бүкіл Қазақстан бойынша танымал болып кетті сол кезде. Біз үшін сонда жаңа жылда келген бой есептеліп тұр, былайша айтқан кезде 1 жыл бұрын. 1 жыл бұрын ғана келген сияқты есептеліп тұр. Бірақтан нәрсе мен специально қостым, мынау
120-шы кантон көрмесінде 2015 жылы октябрьде көрмеге қойылған. 2015-те мына тауар шықты уже. Сіздер уже 2015-тен бастап осы тауарды ала алатын мүмкіндігіңіз болды деген сөз. Ал бізге 2017-ның декабрінде келді. 2 жылдан кейін келді араға. Через Россия, через Украина келді еще бізге. Яғни осы кезге дейін бағана мен көрсеткен тауарлар болсын, басқа да 68 мың түрлі жаңа тауар әкеліп жатырық дедік қой. Сол тауарларды біз қаласақ та, қаламасақ та, әйтеуір бір белгілі уақытта келеді деген сөз ғой бізге қарай, хит болып. Ал біз оны алдын алып, біз өзіміз Қытайға сол үшін барып, ақпараттап келіп, біз соны Ресейге, Украинаға сататын болсақ, біз қаймақтарын алып біз жинап алуымызға болады. Жарайды, Ресейге сатпай қой, Қазақстанның ішінде де жаңағыдай сататын болсақ, шулат жүруге болады да былайша. Тез тарайды жаңағы новостидегі жаңалықтар, мысалы жаңадан шыққан товар. Осы үшін мен қойдым, яғни біздің ойымызша мынау WS858 деген марка біздің ойымызша 2017-ның декабрінде келді деп ойлаған нәрсе 2015-ның октябрінде шықты заводтан. Осылай нәрселер. Енді түйіндей келе ақпарат кімде болса, сол әлемді басқарады. Бұны кім айтқан? Бұны 17-ші ғасырда Ұлыбританияның ғалымы Ротшильд айтып кеткен. Енді ойлап қараңыздар, 17 ғасыр деген 4 ғасыр бұрын осыдан, 4 ғасыр бұрын соғыстан басқа ештеңе болмаған шығар, былайша технология деген нәрсе болған жоқ. 4 ғасыр бұрын сондай уақытта ақпаратты құнды деп адамдар мойындап жатыр. Мен елестете алмады деп ойлаймын, осындай болып кететін қазір 21-ші ғасырда телефонмен сөйлесіп, самолетпен қаттайтын, ракета ұшыратындай деңгейге келетін нәрсені елестете алмады деп ойлаймын. Сол кезде ақпаратты құнды санап жатыр. Енді мынау айтып кеткен адамның фактісі. Информация кімде болса, сол әлемді басқарады. Бұл рас, бұны просто қабылдау керек. Енді бұған енді қосыламыз бізде. Одан кейін тағы да бір сұрақ болуы мүмкін, көкейлеріңізде. Китайша білмеймін, ағылшынша білмеймін, қалай сөйлесуге болады зауыттармен. Тіл білмесек, қалай сөйлесуге болады. Бұл сұрақты енді қараңыздар, сіздер мысалға Алматыға баратын кезде мен жаяу барсам, маған деген бір апта уақыт кетіп қалады. Қазір технология жоқ деп айтпайсыздар ғой. Құдайға шүкір, самолет бар, машина бар, пойыз бар, кез келген нәрсені шығып кетуге болады. Сол сияқты ағылшынша білемін, китайша білемін деген нәрсе ол сылтау болмау керек. Бізде переводчиктер бар, арнайы сөйлесетін тіл маман құралдар бар. Translate.google.com порталы біріншісі, одан кейін bkrs.info большой китайский русский словарь деген мағынаны білдіреді. Үшінші переводчик бізде trainchinese.com. Осы негізгі қытайша, ағылшынша, орысша, қазақша 4 тілде аударатын негізгі порталдар. Осы порталдардың көмегімен біздер кез келген Китайдың заводтарына тікелей тіл білмесек те байланысқа шығып кете аламыз. Одан кейін бұл жерде ешқандай жастың маңызды рөл атқармайды. 60 жаста едім, қалай болады екен деген сияқты ешқандай маңызды нәрсе емес жас мөлшері. Одан кейін енді бізде қалған тауардың келу жолдары, логистика қалай жүреді, тауарды қалай заңды түрде растаможкадан өткізіп, Алматыға келіп, Алматыдан Жаңаөзенге қарай қалай алдырта аламыз. Қалай үйде отырып тауарды оша қарай тарттыруға болады, логистика жалпы. Енді сіздер сұрақ, Қазақстанға тауарлар қандай жолдармен келеді бізге? Қайықпен келмейді ғой. Бізге қайық жоқ қой. Бізде тауардың келу жолдары пойыз, көлік және авиа доставкамен келеді. Міне кемемен келмейді, себебі біздің Қазақстан ешқандай мұхитпен шектеспеген. Негізі 3 жолмен келеді. Енді мына 3 жолдың қандай айырмашылықтары бар? Бұлардың біріншіден бағасында, екіншіден уақытында. Килограммда міне 500 теңгеге келеді, пойызбен, көлікпен 950 теңге, Алматы қаласына дейін есептелген мына жерде. Ұшақпен 3550 теңге келеді. Уақыттары да соған сай. Пойызбен 24-28 күнде келеді, көлікпен 10-15 күнде келеді, ұшақпен 3-6 күнде келеді. Ең қымбатты ұшақ, ең арзан пойыз. Енді ұшақпен доставка бізге не үшін керек деген сұрақ бұл жерде. Қымбат қой, ол не үшін керек? Қалай ойлайсыздар сіздер? Срочно алдырту үшін, одан кейін тестировать ету үшін, пробный партия алдыру үшін. Бізде мысалы тендерға ұтып алып келеді, заказ алады, мысалы ноутбукке деген сияқты 150 ноутбук ұтып алдым, бірақтан точно білмеймін, тура сол ма характеристика бойынша қабылдаймын, қабылдамаймын. Айтамыз, бір штугін самолетпен алып алады Алматы қаласынан 2-3 күнде келеді. Одан кейін заказчигіне барады, міне осындай келіп тұр, бола ма? Осындай керек деген сияқты айтқаннан кейін қолхат жаздырып алып, ары қарай уже қорықпай қалған бүкіл штугін пойызбен немесе көлікпен алдырып алады. Сол үшін бізге авиа доставка керек. Енді мына жерде 950 теңге деген ценалар қаяқтан шыққан деген сұрақ болуы мүмкін, 700 теңге деген. Бұл жерде 950 теңге деген алып қарайтын болсақ, 450 теңгесі бұл жерде Қазақстан Республикасының мемлекеттік салығына төленеді. Әр килограммға жарты ақшасын алып қалады. Мемлекеттік мекеме болғанда салық комитеті 450 теңге границаға кетеді. Ары қарай уже оның ішінде 500 теңгесі мысалға
мына мысалға 7000 километрден Алматыға дейін жүріп келеді деп айттық, иә. Екі Қытайдың азаматы айдап келеді шопыр. Оның ішінде сол 500 теңгенің ішінде есептеңіздер енді оның айлықтары бар, зарплатасы бар, бензин расходы бар, запчасти бар, растаможкасы бар, одан кейін несі бар тағы да ішінде, солардың складтарының арендасы бар, солардың ішінде өздерінің еще пайдасы бар. Осындай цифрлардан осындай дөңгеленіп шыққан цифрлар логистика компанияларының. Енді төлем жасау жүйесі, Китайға ақша қалай аударуға болады, зауыттардан алданбай, лақтырмайтындай қалай жұмыс жасауға болады. Бізде мысалға сіздер Жаңаөзеннен Алматы қаласында бір таныстарыңыз, достарыңыз, студент балаларыңыз мысалға, класстастарыңызға ақша аударған кезде комиссия ұсталына ма? Ұстайды, міндетті түрде ұстайды. Қазақстанның ішінде отырып аударған кезде ұстайды. Ең арзан мысалға Каспий банк деп еститін болсақ, 1%, оның өзі 1% ұстайды. Ең қымбаты бізде 3%-ке дейін РБК банк. Яғни Қазақстанның ішінде ақша аударуға комиссия ұсталатын болса, шетелдің ақшаларына, шетелдің зауыттарына ақша аудару үшін міндетті түрде комиссия ұсталынады. Қазақстанның көлемі ұсталса, шетелге міндетті түрде ұсталынады. Енді біздер жалпы Китайдың зауыттарына Қазақстанда жауап беретін, Китай мен Қазақстан арасында төлем жасауды қабыл ететін ICBC дейтін банк бар, Қытай халықаралық банкі. Бізде Казком деген сияқты, енді Каспий деген сияқты ICBC банкі, ол Алматы қаласында негізгі головной офис орналасқан, Абая Бауманова дейтін көшелердің қиылысында барып қарайтын адамдар болатын болса. Яғни сол банктер арқылы біз кез келген Китайдың зауыттарына төлем жасаймыз. Сол банктер mik.kz порталының курсымен есептеп қарайды бағаларын. Яғни бағана бізде бағалар юаньмен тұрды ғой, 5-5 юань. Енді сол юаньды сіздер теңге айналатын болсаңыздар, mik.kz валюта бағамын көрсететін порталдан қарау керек боласыздар. Түсінікті, басқа арзанырақ обменник емес, қымбатырақ обменник емес, тек қана осы обменникпен ғана жұмыс жасайды. Осы обменникте көрген уақыттарыңызда көрсетілген юаньның курсы немесе доллардың курсы қандай болды, сондаймен ақша аударылады. Сіз мысалға бүгін түсіп кетіп, ертең көтеріп кетсе, сіз бүгін алып қойған болса, сіз арзанырақ алдыңыз деген сияқты ғой. Төменнен санағанда екінші бізде CNY деген тұр, елу бірде 5 деген цифра тұр. Сол юань. Елу бірде 5, яғни оң жағындағы цифрамен біздер сатып аламыз деген сөз. Енді проценттер қандай ұсталынатын? Міне, біз айттық, бір юань елу бірде 5 теңге. Китайда 408% комиссия ұсталынады, 10.000 юаньға дейін сіз ақша аударатын болсаңыз. 10.000 юань мен 18.000 юань арасында ақша аударатын болсаңыз, 3,8%, уже 18.000 юаньнан жоғары ақша аударатын болсаңыз, 2,8%. Яғни моментально аударылған сумманы қарайды. Сіздің суммаңыз 400.000 теңге болса, уже 4,8%. 515.000 теңге немесе 515.000 теңге, 10.000 юань немесе 515.000 теңгеден жоғары болатын болса, онда 3,8%. Моментально 1 миллион ақша аударатын болсаңыз, 2,8%. 1 миллион ақша мысалға бір 20 штук ноутбук алдыратын болсаңыз, 1 миллион теңге аудару керек болады, сол кезде 2,8% комиссия ұсталынады. Яғни Қазақстанның банктері сияқты мөлшерде комиссия ұсталынады деген сөз. Так, енді бізде бренд жасау деген түсінік бар. Бренд жасау деген түсінік бар. Қазақстанда мысалы енді сіздерге сұрақ. Біздер ойланып қараңыздар, бізде не үшін Coca-Cola, Pampers, Orbit, Snickers деген сияқты атаулармен сөйлейміз? Брендтің аттарымен сөйлейміз. Мысалы ол Pampers емес, ол подгузник. Ол Coca-Cola емес, ол тәтті сусын, мысалы атаулар бар. Бізде сондай атпен сөйлейміз, тек қана бренд аттармен ғана. Snickers, Sprite деген сияқты ол. Енді қараңыздар, бұл жерде жалпы Қазақстан қандай емес, бүкіл СНГ тұтынушы мемлекет болып келеді. Тұтынушы, яғни тек қана сатып алушы мемлекет. Өндіруші емес. Ал Китай өндіруші мемлекет. Америка өндіруші мемлекет. Өндіреді де сатады. Бізде тек қана ондай қатты өндірістер жоқ. Пока бізде тек қана андай халыққа ең керекті нәрселер ғана өндіріледі да. Ұн, күріш, тұз, мұнай деген сияқты. Андай жағдай шоколад шығарып жатқан нелер жоқ қой, Snickers сияқты, конкуренция, Coca-Cola сияқты шығарып жатқандар жоқ. Сондықтан біздер негізін өндіруші мемлекет болып келеміз. Енді бренд жасаудың құндылығы, бренд жасау. Жалпы кез келген зауыттарға сіздер өздеріңіздің заказдарыңызды, өздеріңіздің брендтеріңізді заказ бергізіп жасата аласыздар. Ол мейлі Adidas болсын, ол мейлі Nike болсын, ол мейлі Нұрлан болсын, Айгүл болсын, өздеріңіздің аттарыңызбен тегін зауыттарға өздеріңіздің аттарыңыз ұрғызып, мысалы мына жерде Asus деп тұр ма, мысалға компьютер сатында сіз Нұрлан деп жазата аласыз. Және ол тегін тағы да айтамын қайталап. Өйткені сол Asus деген жерге кететін темірдің шикізатының құнына сіздің атыңыз кетеді, просто болды. Ақша алмайды оған. Түсінікті ғой? Ішіне даже қосқан кезде ішінде Asus Corporation деген сияқты, Windows XP деген сияқты жазып алуға болады. Ол тегін.
тура сол сияқты кез келген Apple болсын, бәрібір сіздер Louis Vuitton болсын, Reebok болсын жазатып алуға болады. Ары қарай өзіңіз сататын кезде ол өзіңіздің еншіңізде деген сияқты. Енді брендтің күшін түсіндірейін, қандай күші бар? Бір ғана күші. Технодомның Powerbank'терін көргенсіздер бар ма? Powerbank деген нәрсені білмейтіндер бар ма жалпы? Сыртында өзінің технодомның затын жазады. Технодомның сайты тұрады, сыртында номер телефон тұрады. Powerbank деген нәрсе жалпы телефондарды мысалы машинада жолға шығып кеткен кезде пойызда деген сияқты жерде қуаттап отыруға арналған құрылғы, арнайы ішінде батарейка болады. Енді тура сондай батарейканы Технодом магазин сатты. Еще сыртында өзінің рекламасымен қоса тұрады. Міне осы сияқты нәрсе technodom.kz байланыс телефондары тұрады, адрестері тұрады, еще скидка деп тұрады. Әр жұма сайын черная пятница деген сияқты скидка болады. Андай уақыт арасында деп рекламасы келеді былайша айтқан кезде. Ана зат сатып алған адам, енді қараңыз, ана зат бір студент сатып алды. Ана студент бір класстастармен, мысалы сыныптастармен бір бас қосуға жиналайын деп жатыр, бір кафеге барды, ортаға қойды, зарядка салып, Инстаграмда отыр. Ана жерде ана жатсап ішінде 12 сыныптасы келді. Екінші жағына екінші телефон салды бір сыныптасы. Одан бір нәрсеге заказ бер, заказ келем дегенше ана соның үстінде тек қана Powerbank қана тұр. Powerbank'та жерде отырған 12 адам көреді, мысалы шұқылап. Получается, ана жерде сатып алған студент сол Технодомның тегін рекламщигі болады дейсіз. Ана жерде көреді, любой адам көреді, ана жерде Технодом.kz күштеген қанша тұрады, сайты тұрады, телефон тұрады, қанша тұрады, одан сұрақ қойдыңыз, ана жерде телефон номер бәрі жазған. Содан алысуға болады былайша айтқан кезде. Яғни қараңыз, анау Powerbank 5 жыл қызмет атқаратын болса, ана сатып алған адам 5 жыл сол Технодомның тегін рекламщигі болады деген сөз. Бұл бір ғана күшін айтып отырмын, брендтің. Тура осылайда сіздер өздеріңіздің фирмаларыңыздың, немесе ИП-ларыңыздың, тоғыларыңыздың бренд жасатуға болады. Бірінші пайдасы қараңыз, Технодом бірінші ана затты студентке сатқан кезде студент ақша қосып сатты, бірінші пайдасы, екінші пайдасы рекламасын сатты. Тегін рекламщик болып кетті. Қанша миллион сатылып жатыр мысалы сондай нәрсені. Сол сияқты нәрселер бар. Енді қараңыз, сіздерде мысалы нелер бар ма? Супермаркеттер. Магнум деген сияқты супермаркет бар ма? Анвар. Ақтауда қандай бар супермаркет? Пакеттер сыртында супермаркеттің атауы жазылатын супермаркеттер бар ма? Рамстор сияқты, Алматыда Рамстор сияқты. Мысалы қараңыз, Магнумды айтайын, Алматыда нақты. Магнумның зат сатып алған кезде пакеттер сыртында міндетті түрде Magnum.kz телефон номерлері, адрестері шығады. Одан кейін мен нақты көргенім адрестерінен бөлек, егер сіз сатуға мықты болсаңыз, егер сіз студент болсаңыз, егер сіз жұмыссыз жүрген болсаңыз, онда бізге хабарласыңыз. Жұмысқа қабылдаймыз. Рекламасы кетті, ана пакетті алған адам, заттарын алған адам уже қанша күнде қаншама мың адам сол пакетпен кетеді. Рекламасын тасып кетті деген сөз ғой. Былайша айтқан кезде пакеттің сыртында уже реклама жүреді. Тура сол сияқты бірнеше мықты күштері бар негізі пайдалана білген адамға брендтің. Түсінікті ғой? Мен енді екі-ақ мысал келтіре алдым сіздерге. Енді жалпы Қытайдағы зауыттардың көріністері осындай. Мына жерде 500 бен 1000-ның арасында адам қызмет көрсетіп жатыр. Өте мына жерде әр адам өзінің қызметі бар. Біреу жабысып тұрады, біреу упаковкалап тұрады, біреу кесіп тұрады, біреу тағы да басқа бірдеңе істеп тұрады. Жұмыс күші өте арзан дедік, мына жерде қанша адам жұмыс жасап жатыр. Зауыттар жалпы осылайдан көз табады Қытайдағы. Енді біз айтқан мысалдар бойынша, біз айтқан бағанағы валюта бағамын айтып жатыр, проценттер айттық, ақша аудару, переводчер айттық, логистиканы айттық. Солар бәрін қорытып, енді заттың өзіндік құнын есептеп көрейік. Азат, өзіндік құнын есептеп көрейік. Бізде Баллере дейтін кошелек бар. Баллере дейтін портмоне көргенсіздер бар ма? Баллере дейтін, не? Енді қазір жан-жақты не бойынша есептейміз, Баллере есептейміз, басқа да техникалар есептейміз. Баллере дейтін портмоне бар, көрген адамға. Жалпы брендовый портмоне, Louis Vuitton сияқты қымбат жүретін. Сол Баллере дейтін портмоненің өзіндік құнын зауыттың бағасымен есептеп көрейік. Жалпы Баллереде Google-ға немесе жағдай басқа бір поисковикке, жалпы интернетке жазып іздеген адамға бірінші сату KZ портал ашылады. Сол жақтағы бағаларын астыға түсіріп, бағалары міне 8500, 7990, 12990 деген сияқты, міне 11990 деген сияқты бағаларда шығады. Енді сол нәрсені алған адам, алғысы келген адам жалпы ақшасын үнемдегісі келмесе, осы сайттан алса алуы мүмкін. Енді орта есеппен бағасы қанша мына сайтта? Тура міне осы кошелек мен айттым, осы женский кошелекті көрдіңіздер, Инстаграмда қайта-қайта шығады сіздерге. Мына өте мықты сатылады, эко-кожа сырт өткені, жағымды ұстаған кезде. Бұны сіздер көрмей отырсыздар, көрсеңіздер сатып алып қоясыздар негізі. 7500 теңге орта есеппен бағасы шықты ана жерде енді. 12990 теңгеден басталды,
орта есеппен 75 теңге түсті. Енді осы нәрсе мысалы сыйлыққа болсын, өзіне болсын алғысы келген адам, шамалы одан кейін ақшасын үнемдегісі келген адам OLX-қа қарайды уже. OLX-та бағасын қарайық. OLX-та міне тура осы портмонелер уже түсті бағасы. Шамалы ақшасын үнемдегісі келген адам OLX-та алады 50 теңге. Новый, ұсталмаған. Одан кейін мана біз айтқан заттарды шамалы өзіндік құнын алғысы келген адам, немесе компьютерден шамалы хабары бар адамдар не істейді? AliExpress-ке жазады. Дұрыс қой. AliExpress-те бағасы тура осы міне Баллері деген портмоненің 550 рубль. Рубль курсы бізде 506 теңге. 550 деген сөз 2500, примерно 2600 теңге, доставка бесплатно. 2300 теңге жарайды. 2700-2800 теңгеге алды. Ана жерде мысалы қараңыз, компьютерді білетін адам, AliExpress-пен қолданып жүрген адам уже ойлайды, мен былай шамалы ақылды екенмін ғой деген сияқты 12900 теңге тұр, мен 2700 алып отырмын. Өзіндік құнын алып отырмын деген сияқты ой қалыптасады ішінде, шамалы. Енді қара заводтың бағасы. Завод 1688-дегі бағасын қарайық, ішкі Қытайдағы бағасы. Бірінші нашы. 1688 бірінші сурет қой жүр. Сурет. Жоқ, тұра берсін осы. Анау AliExpress сурет тұр ғой, астында көк 5 штук. Тура осы портмоне ғой. Міне. Тура осы портмоне 1688-ді міне detail деп тұр, төбесіндегі сайтта қарасаңыздар болады, 1688.com. Бағасы 19.8 юаньнан басталады. 20 юань деп алатын болсаңыздар, 5-ге өтетін болсаңыз 1000 теңгеден басталады деген сөз. Түсінікті ғой? Иу қаласында орналасқан завод, міне жұмысшылар тұр. 30 күнде қанша жыл өткен деп тұр? 8612 штук өткен 30 күнде. Осындай адам алып кеткен. Яғни бұл жерден алған адамдар AliExpress-ке де қойып сатқан болуы мүмкін. Түсінікті ғой? Немесе Қазақстанға келіп сататын да болуы мүмкін деген сияқты. Енді PowerPoint ашыр қайтан. 19.8 юань бір штугі. Үлкейт 19.8 юань бір штугі. Бағана біз айтқан ақпараттар бойынша енді өзіндік құндарын есептеп қарайық. 19.8 юань деген сөз примерно 1000 теңге, оған қосады. Проекттер не болып тұр? Бұл. Так, міне 19.8 юань. Так, одан кейін Қытайға ақша аудару комиссиясы 4.8%, юаньның курсы 52 теңге, Алматыға дейін біздер 950 теңге фурамен алдыртамыз деп есептейік. Одан кейін салмағы 200 грамм. Бір штук затты алдыртуға болады. Так, есептейік 19.8 юаньды біздер ақша аударамыз ICBC арқылы. Оған қосамыз 4.8% комиссияны, 20-да 75 юань болады деген сөз. Оған қосамыз 950 теңге за килограмм, 0,2 килограмм қосқан кезде бізге Алматы қаласына дейін 7,5 мың километрден наузат 190 теңге келеді. Егер сіздер болсын таныстарыңыз, туыстарыңыз, достарыңыз барып келетін адамдар болатын болса, олар үшін наузат 1 миллион плюс 190 теңгеге келеді деген сөз. Бір зат алып келетін болса. Бармай-ақ 190 теңгеге ақшаны құртпай алып келуге болады деген сөз. Оған қосамыз. Так, 20-75-ті енді юаньға айналдырамыз, теңгеге айналдырамыз. Оған 190 теңге доставканың ақшасын қосқан кезде бізге таза өзіндік құны заводтың 1269 теңге. Яғни AliExpress-тегі 2800 теңге деген өзіндік құны емес, 1269 деген уже неше есе түсті, 2,5 есе түсті деген сөз. Өзіндік құны. Сонда үстіндегі накрутка 10 есе деген сөз. Бағана біз 12990 деген баға болды, ең қымбаты. Ең қымбатында ала салатын адамдар болады ғой. Яғни содан есептеген кезде 10 есе үстіне қосылады деген сөз. Одан кейін Қорғас дейтін жерді естідіңіз бе? Қорғас, Қарғос деп айтады. Үрімші дейтін жерлері, таныстарыңыз, достарыңыз барып көргенсіздер болма? Жалпы баратын адамдар болады сол жаққа. Туыстарыңыз болсын, достарыңыз болсын, таныстарыңыз болсын. Сол жерде көптеген адамдар Қытай деп ойлайды. Қытайдан жаңағыдай өзіндік бағасын алатын дейді. Ол ешқандай да Қытай емес. Ол жер тек қана Қазақстан мен Қытайдың ортасында 30 километр жер бар, бос. Сол жерге салынған базар. Қытайдың да границасына кірмейді даже. Үрімші дегенде ол енді қазақтардың жері былайша айтқан кезде. Қытай деген ол мұхиттың жағасында орналасқан ішкі Қытай заводтар. Яғни Қорғасқа да Үрімшіге де заттарды ішкі Қытайдың заводтарына келіп, Китайлар азаматтар әкеледі да 2-3 есе қосып сатады. Барлық күн бағасымен қазір бірдей болып қалды Қорғастың бағасы. Сондай жер. Сол үшін сол түсінікті миларыңыздан алып тастаңыздар. Ол Китай емес, Китай деген ішкі Қытай жатыр деген сөз. Түсінікті ғой? Енді электросамокат дейтін нәрсе бар, иә? Электросамокат білмейтіндер бар ма? Электросамокат. Тоқпен жүретін электросамокаттар бар. Бізде бағасы қанша теңгеден соның бағасы? Ең арзаны 60 мың. Қай жақта 60 мың теңге? 60 мың теңге жоқ ғой ондай. 100-ның үстінде ғой ең минимум, иә? Технодомда тұр 180 мыңға, сайттан көрсеңіз болады. 150-180 мың теңгеден. Енді жарайды 100 мың үстінде. Гидроскутер емес, электросамокат. Сол затты көрсетіңізші, оған 8 заводтың бағасы.
Байлер дәшер. Так, келесі. Аха. Электросамокат бірінші сурет қойып жүр. Электросамокаттар мына жерде міне бағасы көрініп тұрған болса 630 юаньнан басталады деген сөз. 15 килограмм. Шэньчжэнде орналасқан завод. 630 юань дегенде 50-ге өткенде қанша болады примерно? 30 бола ма? 6 жердегі 5-ін 30 ғой. Жарайды, мынаның 30 теңге өзінің құны, одан кейін Алматы қаласы дейін келуі бар килограмммен. Примерно енді бір 50 мың теңгеге келеді потолок. Дұрыс қой? Енді разницасын қоса алдыңыздар ғой, есептей алдыңыздар ғой. Енді 6 есе үстінен көріп жатсыз деп оны айтып тұрудың қажеті жоқ шығар. 6 есе өзінің құнынан сатылады жоғары деген. Енді электросамокат енді адамдарға қызық болмауы мүмкін, пока кейбір адамдарға керек те болмауы мүмкін, керек емес те болуы мүмкін, керек те болмауы мүмкін. Бізге бәрімізге керек нәрсе ол не? Керек нәрсе біріншіден телефон көп тұтылатын, кез келген адамда телефон бар. Одан кейін кез келген үйде компьютер бар, ноутбук дейсіз керек. Оргтехника, ноутбуктер. Ноутбукты бірақтан жайдан жай емес, ноутбукты тендерге қатыстырып есептеу керек. Тендерден хабар бар кісілер бар ма? Қолдарыңыз көтерсеңіздер, тендер туралы қалай болады жалпы? Сенетін или сенбейтін деп бөлеміз, қалай бөлеміз? Жалпы сенесіздер ме тендерге? Реально нәрсе, тендерге қатысты есептеу керек. Енді тендер туралы кішігірім тоқталайық. Тендер деген ол Қазақстан Республикасы атынан ойнатылатын ойын былайша айтқан кезде. Яғни заттарды оның негізгі екі мақсаты бар ойнатудың. Бірінші бюджеттің ақшасын үнемдеу, екінші сыбайлас жемқорлықты болдырмау. Екі ортада келісіп затты алмау керек. Яғни осы учреждение мысалы кез келген зат, лампочка болсын, перде болсын, батарейкалар болсын, линолеум болсын, кез келген нәрсені тендер арқылы ойнатып алу керек. Яғни бүкіл халыққа жария түрде көрсетіп, сосын соған адамдар арзан баға берген сайын, сол арзан бағаны компьютер автоматты түрде таңдап береді, сол адам жеңімпаз болады. Түсінікті ғой? Ноутбук ойнатып отыр ма мысалы, кім арзан баға береді? Аукцион ғой былайша айтқан кезде. Мен 200 мың әкелем, мен 180 мың әкелем, мен 100 мың әкелем деген кезде 100 мыңнан төмен ешкім әкеле алмаса, сол адамға беріп жібереді. Ал ең арзан баға қай жақта? Ең арзан баға қай жақта? Қытайда ғой ең арзан баға. Ұтатын кім деген сөз сұраққа жауап сонда ең арзан бағаны Қытайдан зат әкелген адам ұтады. Енді бізде тендерда Госзакуп деген портал бар, ашық. Госзакуп порталы. Бірінші ашық. Госзакуп деген портал бар. Госзакупта негізі мемлекеттің тендерлері ойнатылады. Яғни бұл жерде берілген затқа характеристика беріледі. Тура осы характеристика бойынша маған затты әкеліп беру керексіз деп. Сол характеристика бойынша затты кім арзан баға әкеле алады? Оған бір апта уақыт береді, бір апта уақыттың ішінде компьютер заявкаларды қабыл етті, берген бағаларды ешкімге көрсетпейді, кімнің бағасы қаншадан беріп жатқанын көрінбейді. Бір аптадан кейін результат шығарады автоматты түрде компьютер өзі. Арзан бағаны кім бірінші берді, сол адам жеңімпаз болып табылады. Түсінікті ғой? Суть сода. Енді мына жерде көрінбей тұр, светті сөндіру керек пәлі. Ноутбуктердің мына жерде специально мен ноутбукты осы тендерден қарап таптым. И және ойнатылған ноутбукты қарадым. Мына жерде айтып тұр, Қарағанды деген Карагандинский государственный интернат школа 245 мың теңгеден 4 штук ноутбук ойнатып жатыр. Көрінді ме сіздерге? Көрсетіп жүрші. Кішетіп тұрмын. Болмаса светті бір минутта сөндіріп тұрайық. Светті сөндіріп қарайық болмаса. Өте маңызды ақпарат. Көріп алыңыздар мынаны. Көрінді ма енді? Көрінді ма? Көрінді ма шамалы болса? Слайдты да бәрін жібере аламыз. Просто дәл қазір түсініп қарап алыңыздар. Өткен мына жерде міне реалий нәрсе. 245 мың теңгеден 4 штук ноутбук ойнатып жатыр. Тендерда қойылатын бағаны, қай жақтан алады? Тендерда бағаны халықта нарықтың бағасынан алады. Яғни оны арзан Қытайдың зауытынан алып келмейді, немесе қымбатты қоймайды. Нарықта қанша адам қандай бағадан сатып алып жатыр адамдар, сондай бағадан ұсынады. Одан кейін адамдар уже таласып, тармасып жағдай арзан бағаға табуға іздейді, басқа зауыттар іздейді, Қытайға шығады, Америкаға шығады. Енді қараңыздар, специально ойнатылған тендерді қарап отыр, қандай бағадан кім ұтып алғанын көру үшін. 245 мың теңгеден 4 штук ноутбук 980 мың теңгеге сумма ойнатып жатыр. 11 адам қатынасқан. Енді технический характеристикасын қарайық. Айтылған характеристика бойынша біз затты әкеп беру керек боламыз. Техникалық характеристикасын ашыр. Ол протокол. Google-ға кіресің. Аха. Техникалық характеристикасын ашайық. Асты қарайық. Міне 4 штук ноутбугі осы тура осы Октябрь көшесі, Қарағанды облысы. Астыға түсір. Техникалық характеристикасы осы ноутбуктың болды. Core i5 деген түртчет. Core i5 моделіндегі
марка, яғни ноутбуктан хабар бар кісілер бар ма? Корай 5 деген түсінесіздер ма? Корай 5 деген, былайша айтқанда 5-ші поколениедағы ең мықты ноутбуктардың бірі, Корай 7 одан кейінгісі. Яғни сұратып отқан, осы интернетқа сұратып отқан Корай 5, біз қарайтын процессордың маркасына қараймыз, яғни дисплейға қараймыз, экранның размері қандай болады. Болды, қалған нәрсенің бәрін құрастырып беруге болады Китайда. Экранның дюймі қандай? 15-те 6, көрсетіп жүр азыр. Жоғарыда. Диагональ экран 4 қатар төмен содан. Корай 5 деген жазудан. Экран дюймі 15-те 6 ол емес. Яғни Корай 5 процессордың қуаттылығы және экранның диагоналі. 15-те 6 диагональ, Корай 5 процессор. Осы екі критерия бойынша біз зауыттардан іздейміз. Енді Alibaba ашты. Бағана сыртқы нарыққа арналған портал дедік. Корай 5 15-те 6 жоғары қарай. Міне alibaba.com ешқандай немес, бәріне көрініп тұрған нәрсе. Интернетте тұрған нәрселер алып жатыр. 15-те 6 деп тұрған топ селлинг 13-те 3 дисплей бар, 15-те 6-сы бар, 17-сы бар. 15-те 6-лық дисплей бар. Одан кейін астында тұр Корай 5 дегендерді түріп өтсінші. 15-те 6-лық міне 15-те 6, одан кейін Корай 5. Көрініп тұр ма сіздерге? Зауыттың бағасы көрініп тұр ма? Доллармен көрсетіліп тұрған. Қанша деп тұр? 140, 165, 375-ге көйтіп көріп отырсыздар ма? Көйтіп көре салыңыздар, қанша болады екен? Міне ноутбуктың бағасы. Мына жерде міне компанияның паспортында тұр, 4 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатқан завод Шэньчжэнь қаласында орналасқан. Астына қарай түсетін болсаң, 104 сатылым жасалынған. 104 сатылым соңғы 6 айда $30,000 сауда жасаған завод кәдімгі. Реальный завод Китайдағы. Мынау бәріне көрініп тұр, просто адамдар білмеймін енді ағылшынша деп ойлай ма, басқа тілде деп ойлай ма, қорқа ма енді, батырып кетеді деп ойлай ма, бәрі тұр кәдімгі көз алдарыңызда. Технодомға кіріп, затты алып, суретін алып, тура осы Alibaba сол суретті қойып, заттың бағасын біліп алуға болады былайша айтқан кезде. Онда бір құпия нәрсе емес мына жерге. Бәріне көрсетіп қойған нәрсе. Просто бұл нәрсе бизнес бизнесмендерге ғана арналған деп айтады. Яғни оны уже бизнес жасағысы келген адамдар өздері ізденіп табады осы нәрсені. Ал кәсіп жасағысы келмегендер оптым емес, міне ана жерде міне бір штук деген жазу көрсетпеш. Минимум ордер бір штук, бір деген цифраны көріп тұрсыз ана жерде. Бір штук минимум ордер деген минимум заказ бір штуктан басталады. Формула бойынша бір штук алатын болсаңыз сіз $160 береді, $165 береді. Бір штуктан жоғары алсаңыз уже $140 дейін түсуге болады деген сөз. Мысалы 2 штук алсаңыз 150-ден беруі мүмкін, 5 штук алсаңыз 145-тен, 100 штук алсаңыз 140-тан деген сияқты. Бізге 4 штук керек. Астына қарай түсіп жатыр. Мына жерде тұр енді білмеймін бүкіл нәрселер. Кез келген нәрсе, холодильник болсын, телевизор болсын, маған сіздерге қызықты деп ойлаған, мен ноутбукты алып қараватырмын. Ноутбук өткен кез келген адамға керек. Компьютерсіз қазір даму мүмкін емес. Салмағы 1,5 килограмм деп көрсетіліп тұр. Көріп тұрсыздар ма? 1,5 килограмм, мен бұны специально көрсетіп жатырмын. Қазір біз бұның өзіндік құнын есептейміз. Таза салмақ 1,5 килограмм. Оны біз скотчтаймыз, коробкаға саламыз, одан кейін сынып қалмау үшін ағашпен қаптаттырамыз. Максимум салмақ 3 килограмм деп алайық. Затты сынбай кәдімгідей безопасность келеді. Енді $165. Так, протокол бойынша протокол ашыр кім қандай бағадан ұтып алды екен бағана тендерді. Қарағанды қаласында 4 штук интернет-школа ойнатқан ноутбукты Google-да ашасын, скачанный файлда ашасын, протоколда ашасын. Так, жоғары көтеріп. Тура осы тендер ма, тура осы тендер емес па? Қаншалықты шын көрейік. Міне, тендерден хабар бар кісілер біледі, 207-49-053 деген ЭЦП номер тұр. Жамбыл атындағы мамандандырылған мектеп интернат 4 штук ноутбук бағасы 245 теңге. Дұрыс қой, тура осы ғой. Асыға түсе бер. 11 компания заявка берген. ИП то заявка берген. Міне. Келген өтілімдердің саны 11. Так, болды, тоқта. Енді жеңімпаз, мына жерде астындағы оқи алатын болсаңыз белгілеп жүр. Бірінші орын алған адам 82 деп басталатын иінмен ИП Әбдіқадырова. Қандай суммада ұтып алған? Көріп тұр ма? 169 теңгеден ұтып алған. Берілген бағасы бізде 245 теңге еді. Енді оны конкуренттердің берген бағасын қараңыздар. 239 берген, 244 берген, 245, 217 мың, 213 мың, 200 мың. Яғни 200 мыңнан ешкім төмен баға бермеген Әбдіразақовадан басқа. Мен ойлаймын, мына жерде 10 адам ашуланып отыр. Қалай ол не істеп отыр? Пайда көріп отқан жоқ. Я өзі пайда көріп, я халыққа пайда көрсетіп отқан жоқ. Или болмаса жаңа сатып алған ғой, келісіп алған ғой деген сияқты жаман ойлап отыр. Явно. Өйткені 200-ні түсіре алмаған ешкім. А мен біліп тұрмын мына жерде ол қандай пайда көріп отқанын примерно көз алдыма елестете алып отырмын да, өйткені өзім білемін Китайдың бағалары қандай шығатынын. Енді қараңыз, 169-ны ұтып алған
Енді бағанағы өзіндік құнын ашып жіберейік, өзіндік құнын естейік, PowerPoint ашып жібер. Бізде бағана қанша еді? $165. Бір штук алсаңыз, иә? Біз 4 штук аламыз. Жарайды, 4 штуктың өзін свет қосылсын. 4 штуктың өзін $165-дан есептей берейік. 60.000 теңге болды. Иә, енді расстановкасы бар, бәрін қазір өзіндік құнын естейік. Бір штук алсақ $165, 4 штук алсақ түсу керек, бірақ та біздер максимум есептеп жатырық. $165-дан және салмағын 3 кг деп аламыз. Так, міне $165 ноутбук, 408% комиссия, $365 курсы, $950 Алматыға дейінгі форма алырамыз. Салмағы 3 кг. Артығымен алдық бәрін. Түсінікті ғой? Артығын естейік, соның өзінде де қазір қандай шығатын бағасын көресіз. Ақша аударамыз, 408% комиссия $172.94. Оған қосасыздар $950 за килограмм. Келеді бізге ол $2850 келеді Алматы қаласына дейін 4 штугі. Оған қосасыз. Так, енді оны долларды теңгеге айналдырып, оған доставканың бағасы қосқан кезде, мынау бізде таза өзіндік құн 65.973. Еще мынау максимум есептедік біздер. Түсінікті ғой? Енді қараңыз, 65.973 теңге 4 есе уже 245 теңге нарықтың бағасы 245 мың. Қорай 5 жалпы қанша тұрады? Компьютер білесіз ғой сіз? 100-ден асады болғанда қараңыз, Қорай 5 15.6 диагональ ана жерде характеристикасын көретін болсаңыздар, 1 терабайт жесткий диск, 4 гигабайт азу, 2 гигабайт видеокарта деген сияқты жүреді. Біз айттық, тендерға бағаны нарықтың бағасына алып қоя салады. Ана жерде көрсетілген характеристиканы технодомның деген сияқты басқа сайттардан алып қоя салады. Ана жерде ешкім жазып отпайды. Әр ойнатып жатқан тендердің адамы маман емес, айтишник емес, программист емес. Нарықта бағаны алып қоя салады. Значит, тендердің бағасы примерно Қорай 5 марканың моделінің бағасы 245 мың теңгеден сатылады деген сөз. Енді мынау таза Китайдың зауыттың бағасы. Жаңа айтқан 4 жылдан бері Шэньчжэньде шарпып жатқан 102 сатылым жасаған, 6 айда $30 мың товар шығарған, ноутбук сатқан завод. Факт. Енді қараңыз, бағана тендерді ұтылған баға қанша еді бізде? 169 мың беді. Енді мына жерде мынаған сіз үстіне бірге бір қойып заявка беретін болсаңыз мысалға да, қанша мың болады сонда? Так, 130 мың болады примерно. Дұрыс қой? 130 мың қылып сіз беретін болсаңыз, үстіне бірге бір көруге болады дейсіз. Яғни ана жерде ипи Абдырзақова Әбдіқадырованы жылатуға болады дейсіз ғой, баға сындып тастады. Анау шок болады былайша айтқан кезде. Түсінікті ма? Сутті түсіндіңіздер ма тендерға мен қатысып жатқанымды? Тендерға енді білмейтін болсаңыз, тендер жақсы, тендермен айналыспай ақ қойыңыз, басыңызды қатырып қайдасыз. Тендерге қатыспай ақ қойыңыз, ол енді бизнес жасамай ақ қойыңыз мысалға. Бірақ та мынандай ноутбукты сізге айтамын мысалы технодомда. Негізі мына бағасы мынайдан ғой, бірақ сізге мынайдан беріп жатыр. Келісесіз ба деген сияқты. Айтпайды ғой ешкім. Скидкамен, акциямен 280 мың теңге ең соңғы деген сияқты нәрселер болады ғой. Сол айтып отырмын да, жай бизнеспен айналыспай қойыңыз, тендерге қатыспай қойыңыз, басыңызды ауыртпай қойыңыз. Бірақ ертең бәрібір сізге осы ертең балаңыз өседі, студент болады, немесе бір телевизор бұзылады, холодильник бұзылады, там қызыңыз күйеуге шығады дейсіз. Сол кезде бір әйтеуір бірден алатын кезде қайттан осы техника алу керек болады. Сол кезде сіз ақшаңызды үнемдеуге болады да, айтайын деген. Сутті түсіне алдыңыздар ма? Осылай нәрселер. Осылай үстер накрутка жүреді. Енді мынау кез келген нәрсе осылай. 2 есе, ең айттым ғой мен, ең аз дегенде 2 есе қосылады. Мен ана жерде 30-40 есеге дейін қосатын нәрселер бар, оның бәрін айтатын болсақ, қазір ана жерде уақыт жетпейді бізге. Осылай бір 6,5-7 миллион түрлі зат бар. Сіздер осылай бағадан, ол мейлі алтын болсын, шуба болсын, мейлі мен айтамын, қорғасқа барған кісілер болса білет, Made in Turkey деген пастелер әк білет. Енді ол қорғасқа Турцияның қандай қатысы бар? Турцияда келмейді ғой қорғасы. Қорғасы Китай границасында тұрған нәрсе. Бұл деген сөз Китайда келетін нәрселер любой мемлекетте шыққан болып келеді. Біздер өзіміз алғанымыз андай антирадар плюс антирадарға жаңа не бар еді? Антирадар плюс видеорегистратор деген нәрсе бар. Сделано в России деп келеді бізде сыртында украинша, қазақша, орысша тілдермен. Шамалы енді түсінік қалыптассын, көздеріне ашылсын деп жатқан ғой. Made in Italy деген сумкалар келеді. Сондай нәрселер бар да енді арамызда негізі. Сол себепті Китайда осындай нәрселер шығады деген сөз. Енді шамалы көздеріңіз ашылды ма? Қабылдадыңыздар ма енді? Мойындай алып отырсыздар ма, жалпы бағалар қандай бағадан шығатынын? Алибаба деген тұр, мына жерде барып қарасаңыздар болады, бәрі ашық. Просто мен айтамыз, бүкіл нәрсе тұр кәдімгідей. Алибаба деген 6,5 миллион түрлі заводтар тіркелгенде деген 6,5 миллион түрлі құлып бар ана жерде. Сіз просто кілтті ашу керексіз да, өзіңіз барып таңдап. Сол кезде ақша келеді. Үйрену керек просто. Сайтқа кіреміз да біз.
Бесплатный, бәрі бесплатный. Зауытпен сөйлесесіз, саудаласасыз, бәрі бесплатный. Ешқандай ақша алмайды. Алатын кезде де бәрін уже жүйеге енгізіп қойған. Сіз Alipay дейтін жүйемен, ICBC-мен төлейтін болсаңыз, мысалға Alipay дейтін жүйе бар, сіздің ақшаңыз ортада тұрады. Затты сіз алған кезде ғана ақшаңыз зауытқа түседі. Яғни лақтырудан сіз уже сақталғансыз деген сөз ғой. Енді біз 7 миллион қашықта отқаннан кейін біз ақшамызды ұрып қалмау керекпіз ғой біреуге. Сол себепті сондай нәрсені шешіп тастаған. Енді қараңыз, ондай нәрсені мықты деңгейде шеше алмаса, 20 жылдан бері Alibaba жұмыс істеп келетін бе, мысалы 20 жылдан бері бір күнде 25 миллиард долларға бүкіл шетелге зат шығаратын бе? Сондай нәрсе адамдардың күдіктілігін шеше алмаса, мысалы шынымен де ақша келтірмесе 25 миллиард долларға экспортқа тауар шығара ма Alibaba? Шығара алмайды. Оның бәрі уже шешіліп қойған деген сөз. Біздің мақсатымыз не жалпы? Біздің мақсатымыз жалпы енді сіздің шығыныңызды азайтып, пайдаңызды өсіру. Бизнес бастау туралы айтып жатырмын. Бизнес бастау кәсіби мектебі жалпы бір адамдарды кәсіпкерлікке оқытады, кәсіпкерлік жолға салады. Бізде тура солай, соның тармағынан шыққан кәсіпкерлік мектеппіз. Біздің бағыт Қытаймен бизнес жасау жағынан, Қытайдың заттары, яғни Қытайдың зауыттарынан тікелей кез келген затты өзіндік бағасын алып келу біздің бағыт. Сосын ары қарай уже әркім сата ма, немесе дүкеніне не істей ма, дүкеніне қойып сата ма, тендермен алса ма, заказ қабылдай ма, посредник бола ма, әркім өзінің еншісінде. Біз просто заттардың өзіндік құнын. Былай айтқан кезде мен ойлаймын, маған бізге көп жағдай саудагерлер жыны келетін шығар деп. Өйткені біз секреттерді ашамыз да, құпияларды ашып тастаймыз. Технодон бір күн бізге бірдеме істеп жүрмесе болар деп ойлаймын, мен кейде заттардың өзіндік бағасын естей беремін осылайынан. Біздің мақсат сол негізінен. Біздер енді бір белгілі бір кәсіпкерлік мектеп болғаннан біздер бір жалпы курс оқытамыз. Курста біз қандай нәрсе оқытамыз? Осы Alibaba платформасында 1,5 миллион нақты зауытпен байланыс жасау, одан кейін 1688.com сайты бойынша 1,7 миллион түрлі зауытпен нақты байланыс жасауды үйретеміз. Одан бөлек taobao.com портал бренд заттарымен айналысатын кісілер болатын болса, осы порталдың да жолдарын үйретіп, кантон көрмесінен алып келген, өзіміз специально барып келген еще ақпарат. Біз затты арзан бағасына әкеліп қоймай, новыйдан шығып жатқан, жаңадан шығып жатқан ақпараттарды да әкелеміз. Өзіміз алып келген 68 түрлі зат бар, біз алып келген база. Сол базаға біздер өзіміз атымыздан доступ алып береміз. Яғни сіздер де новинка затпен айналысқыңыз келетін болса, сол заттарды алдырып алуға мүмкіндік ашып бере аламыз. Сөйлесу, саудаласу өнерін өтеміз. Бұл да өз өнер. Мысалы мынандай бір нәрсе айтайын. Китайға сіздер зауытпен сөйлесіп отырып саудаласатын болсаңыздар, былай айтсаңыздар болады. Былай айтсаңыздар, мысалға сіздің затыңыз конкуренттеріңізде арзанырақ қой деп айтсаңыз, бітті, ол адам зауытты сынады сізге. Досым деп сөйлейді, дорогая деп сөйлейді олар. Досым, сіз қанша бағадан алғыңыз келіп жатыр? Өзіңіздің бағаңызды айтыңызшы, жарайды. Сосын сіз өзіңіз түсіріп айтасыз бағаны, сосын сізге сол бағадан немесе сол бағадан сәл жоғарырақ қылып беріп жібереді. Түсінікті ғой? Хотя сіз конкуренттерді зерттеген жоқсыз, бағаларын білмейсіз да, сондай бір сөйлесудің фишкалары бар өзінің. Китайдың менталитетіне байланысты. Ол да бір өнер. Қытайдың банктер арқылы зауыттарға ақша аударуды үйретеміз. Шекара, растаможка, документация қалай жүргізеді, соның бәрін біздер үйретуге болады. Оны енді ешқандай Алматыға барып қажет жоқ, шекара зат күтіп алу үшін. Осы Жаңаөзенде отырып, Шетпеде отырып деген сияқты кез келген жерде отырып, үйде отырып заттарды өзіңіздің адресіңізге дейін алып алуға болады. Енді біздер 15 қалада магазин ашқаннан кейін оның бәрін уже жүйеге қойып қойғанбыз. Алматыға келеді, Алматыдан Қаласыдан өтіп, Қорғасыдан өтіп 276 км Алматы қаласына келеді. Барахолкадан бүкіл заттар тарайды біздің филиалдар бойынша фуралармен. Сол сияқты сіздердің заттарыңыз оңай келетіндей жолдары бізде шешіліп қойған. Зауыттармен байланысқа түсу, мессенджерлерге доступ алу, тіркелу деген сияқты онда өзінің бір құпиялары бар. Зат алдыру мәселелері бойынша, одан бөлек логистика, одан кейін тендер туралы бағыттауларды өтетін боламыз. Енді бізде курс басталатын уақыты бар. Курстың басталатын уақыты жалпы осы Ақтау, Жаңаөзен қалалары бойынша 13 күні басталады. 13 күні 2018 жылдың. Осы жылдың 13 күні, осы айдың 2 апталық бізде теория бөлімі болады, 2 апталық практика бөлімі болады. 2 апталық теория дегенде 13-14 күні, 20-21 күндері нақты теориялық бөлім болады. Осы күндері офлайн режимде, яғни мен сабақты өзім тікелей, бүкіл сабақты өзім жүргізетін боламын. Осы Маңғыстау облысы бойынша. Одан кейін теориялық бөлім біткеннен кейін уже әр адам практикалап ету керек болады. Бір штук затты, бір ручканы болсын, хоть бір флешканы болсын, затты алдырып, көріп, тауардың сапасын көріп, істеп деген сияқты Қытайдан қалай тауар келетіндігі жайында өз түсініп алу үшін осы бізде практикалық жұмыс жүргізіледі 15 күн бойы. Енді ол дистанционды жүргізіле береді. Жалпы флешка туралы айтып отыр. Флешка мысалы қанша теңге тұрады? 2-3 мың теңге тұрады. Қытайда қанша теңге тұрады деп ойлайсыз? 2-3 теңгеден басталады Қытайда. Мен енді біз енді кішігірім бір ванга сияқты болып кеткенбіз қазір.
кей кезде заттың бір өзіндік құнын көріп тұрамыз да. Қазақстанда біз зат алғымыз келмейді. Андай бір западлау ғой былайша айтқан кезде. Қазақстан зат алғым келмейді. Кез келген нәрсе, камера болсын, бүкіл ноутбук болсын, барлығын, Wi-Fi болсын, бәрін біздер Қытайдан әкелеміз. Енді YouTube каналды көрген кісілер бар ма жалпы? Сіздерге звонок жасаған кезде YouTube каналға кіріп зерттеп қараңыздар ма? Елдос Қуанышбекұлы деген. Солай қарасаңыздар, сіздер сияқты бізде адамдар қанша адамдар оқып жатыр. YouTube каналда бізде адамдардың көрсеткен результаттары фактпен көрсетілген. Товар, міне мынау алатын адам, мынау ақша деген сияқты ол. Енді жалпы курс туралы айттық, иә? Курстың бағасы қызықтырып отыр ма? Курстың бағасы қанша? Курстың бағасы біз үйрететін 80 мың теңгені құрайды. Мынау баға енді қымбат па, арзан ба? Қымбат, иә? Қымбат, 245 теңге ноутбук алып жүрейін мұнда деген сияқты ой келмей ма ішке? Енді айтып отырмын ғой, кім айтады мысалға өзіндік бағасын сізге? Айтпайды ғой ешқандай адам, заводтар айтпайды, магазин айтпайды мысалға. Жарайды, қымбат деп ойлап отырған болсаңыз, ертең мен специально осы Жаңаөзенге келіп отырмын да, қазақтар болғаннан, нағыз қазаққа жер болғаннан кейін, кәдімгідей абдушы кіші жүздер болғаннан кейін, тем более ертең осы нәрсе, осы кәсіппен айналысатын кезде осы Қытаймен бизнес жасап көру керек еді. Бір жыл бұрын осыдан бір 17 қалада магазиндар мала келеді деген сияқты келеді әйтеуір бір түсінік. Сол кезде кімдерге баруларыңыз мүмкін? Қытаймен бизнес жасап көру керек деген кезде қандай адамдарға баруыңыз мүмкін? Дмитрий Капфак деген жігіт бар, мынаны танисыздар ма? Дмитрий Капфак, Астана бастау Қуаныш Шонбай деген есімдер бар ма? Сондай жігіттер шығуы мүмкін. Ол жігіт Дмитрий Капфак жалпы украинецтің курсы міне 1 миллион теңге тұрады. Мынау сайты тұр, сайтына кіріп қарасаңыздар болады. Украинадан отырып, Қазақстанға вообще келмеген, көрмей, Алматы, Астана қаласынан қазақтар оқиды осыған. Украинаға барып, украинецтің несіне 1 миллион теңге төлеп оқиды да. Орыс тілінде еще. Біздікі қазақ тілінде. Енді білмеймін, 1 миллион теңге беріп оқиды. Енді ол 1 миллион теңге беріп жатқан адам ақымақ емес қой. Білет артан қалай күректеп шығарып алатын мысалға да. Сіздерде ертең осы адам шығуы мүмкін. Одан кейін москвич бар, Кирилл Кавтаник, орыс. Оның курсы міне сайты тұр мына жерде 456.477 теңгеге дейін барады. 500 мың теңге почти. Гривенмен де көрсетілген бағасы. Рубльмен де, доллармен де $1380. Осыған барады енді. Көбінесе Алматы, Астана қалаларынан онлайн режимде Москвада отырып оқытады. Біздер енді специально келіп отырған осы Маңғыстау облысына. Одан кейін Нұрлан Байділла деген кісіні танисыздар ма? Нұрлан Байділланы танисыздар, иә? Нұрлан Байділла деген кісінің қасында Руслан Иван деген жігіттер бар. Оны естідіңіздер ма? Китай, бизнес Китай деген жүргізеді тема. Осы негізгі 3 адам бар. Орыс тілінде, қазақ тілінде жоқ. Орыс тілінде осы адамдар негізінен курс жүргізеді. Ол кісілердің курстары қазір 138 мың емес, 189 мың теңге. Сайтына кіріп қарасаңыздар болады. Бұл кісілердің курстарын бәрін біздер көріп, оқып біліп тастағанбыз, зерттеп. Біздікі неғұрлым артығырақ. Бағана айтқан нәрселер бойынша енді курсы 189 мың теңгеге дейін барады. Осылар шығуы мүмкін. Енді әлі де қымбат деп ойлап отырсаңыз, жарайды, енді қымбатырақ қой, сонда да жер жатқан ақша жоқ деген сияқты нәрсе болуы мүмкін. Бірінші тапсырысыңыздан курстың құнын ақтап алуға болады. Бір ноутбукпен, немесе бір телевизормен, немесе бір бізде қызын жасауын алдыртады көп адамдар. Қазақтар тойға көп шашылады ғой. Оқыған адамдар, апалар оқиды 60 жастағы. Жаңағыдай қызын жасауын, киттарды алдыртады, сондай нәрселер. Одан кейін біліміңіз алған өмір бойына қалатын болады. Одан кейін тағы да айтатын нәрсе, бағана көрсеткен уақыттарды айттық қой. Сол кездерде жұмыста боламын деген сияқты нәрсе болуы мүмкін, или там вахт объекттер болуы мүмкін, мынайда жұмыс істейтін. Ол кезде біздің сабақтар YouTube арқылы жіберіледі, трансляция бойынша. Ссылка бойынша сіздер кез келген уақытта қайталап көруге болады. Жалпы сабаққа келген адамдарды қайталап көруге болады, немесе сабаққа келе алмайтын адамдар өзіне ыңғайлы уақытта көре отыруға болады. Мысалы, сіз ночта істеп, дейін демалатын болсаңыз, деген сияқты мәселелер. Біліміңіз қалады. Одан кейін біз үйрететін мәліметтер Google-да, YouTube-та еш жақта жоқ. Өйткені оны ешкім жарияламайды. Мысалға, реклама жасаудың фишкалары, Instagram-ме жұмыс жасаудың фишкалары деген сияқты нәрселер тұруы мүмкін YouTube-та. Бірақтан ана нәрселер ешкім жарияламайды. Өйткені көп адам білмейді. Енді біздер айтамыз, 160% кепілдік береміз. Өйткені біз өзіміздің ісіміздің маманымыз, шеберіміз, өзімізге сенімдіміз. Егер де біз үйреткен нәрсені үйретіп, біз айтқандай кәсіп жасай алмасаңыз, біз айтқандай жаңа ноутбукты, Технодон ноутбугын 4 есе бағасына сіз әкеле алмасаңыз, біздер қазір онлайн бойынша Қазақстанды көріп отыр, сіздердің көздеріңізде біз гарантия бере аламыз 160%-бен сіздің суммаңызды қайтарып беруге. 160% деген сөз 2,5 есе, 2,5 есе
қайтадан қайтарып бере аламыз. Яғни біз өзімізге 100% сендіміз. Одан кейін енді курс арқылы сіз не істей алатын боласыз? Дүкендер ашып, бізбен серіктес бола аласыз, как минимум біздің 17 қаладағы серіктестерім сияқты. Ақшаңызды үнемдеуді үйренесіз. Егер үнемдегіңіз келсе, өзіңізге дүкен ашып аласыз. Дүкен ашып аласыз деген жерде, мына жерде бізде Жаңаөзенде как раз бір келіншек бар, баласы бар, күйеуі бар, енді үйде отырған былайша айтқан кезде. Ол кісі не істеді? Дүкен ашу деп туралы Инстаграм арқылы интернет-магазин жүргізді. Инстаграм арқылы жүргізді. Ол кісінің нишасы вечернее платье болды. Жаңа әйел кісілерге арналған киіш көйлектері. Ол кісі не істеді? Ол кісі 15 мың теңгеге көйлек алды Китайдан. Ақтауға дейін келді, Жаңаөзенге келді. Одан 30 мың теңгеге не істеді? Қалай ойлайсыздар? Қалай? Прокатқа берді. Мен 30 мың теңге сатқа шығарды ойладым. Көйлектерді прокатқа береді екен ғой. Күйеуге, бір күнге, 2 күнге деген сияқты. Яғни ана жерде деген мен былайша айтқан кезде мен есімде қалып қойды да ол нәрсе. Сонда неше бір күнде ана көйлектің 2 есе бағасы ақтап тастады. Сатса да нормально ғой мысалға. Прокатқа берумен уже ары қарай қанша уақыт береді мысалы прокатқа да. Енді айтып отыр, шығындарым бар ғой, мен де химчистикаға беремін, бүйтем. Бірақ сонда да арендаға берген кезде андай бағаға деген мен енді ондай да бизнестің түрі бар екен ғой деген сияқты шок болдым. Мен енді есіме қалып қалған осы нәрсе болды. Енді минимум осылай істеуге болады интернет-магазин. Өзіңіздің брендіңізді жасай алатын боласыз. Динозавр тауып алып, динозавр деген қымбат бағада зат алып отқан, Қорғастан алып келетін, Қытайға өзі барып келетін адамдар тауып алып, аздан бағада зат әкеліп беруші поставщик болуға болады. Бізде Астанада Артем дейтін базар бар мысалға. Жалпы базарларда Китайға зат әкелуге баратын адамдар күйеулері болады. Күйеулер барып келеді, әйел кісілер базар тұрады. 2 апталап барып келеді, шаршап шалдап кассадан зат өткізіп, очередке тұрып, кассет шалдап, виза жасатып, сөйтіп әкеліп жүреді. Сол сияқты адамдар тауып алуға. Бізде Артем дейтін базарда ойыншық және сумка сататын 2 клиент бар, динозавр бар былайша айтқан кезде. Артем дейтін базар бар, орталық базар, астаналық базар деп айтылады. Сол базарларда адамдар жаңағыдай Алматыдан, Қорғастан барахолкадан алып келеді заттарды. Өзіңіз білесіздер, мына жақта Жаңаөзендегі базарлардан да сұрасаңыздар болады. Алматыдан алдыртамыз, Қорғастаннан алдыртамыз, Үрімшіден салып жібереді. Немесе Китайға барып келеміз деген сияқты ғана варианттар айтады. Ешкім онлайн түрде еш Қытайдан әкеле алмайды. Ондай елестетіп көрмегенде. Сол сияқты адамдар тауып алып былайша айтқан кезде посредник болуға болады. Алып отқан бағасынан арзанға әкеліп беретін болсаңыз, сізге ол жабысады. Ең жоқ дегенде өмір бойына затты, кез келген затты қалай өзі бағасына алу керек екенін үйреніп аласыз. Одан кейін Қытай тілін білмей-ақ делдалсыз затты 50 теңгеге болсын алдыртып алуға болады. Мен бағана көп айттым, 350 теңге деп, $1 деп. 50 теңгелік те заттар бар. 50 теңгеге болсын бизнес бастап кетуге болады. Тендерге қатыса алатын боласыз. YouTube каналға кіріп қарайтын болсаңыздар, бізде сол именно адамдардың тендер бойынша және де басқа бағыттар бойынша қалай результат көрсетіп жатқанын көруге болады. Так, енді біз беретін бонустар қандай? Қытайдағы қоймаларымызды тегін қолданатын боласыз. Қытайда қойма деп отқанымыз, жалпы сіздер Қытайда зат алдыру үшін сіздерге міндетті түрде қойма керек болады Қытайда. Мысалы, Қытайға барып келген кісілер болатын болса, біледі, 2 штуктан жоғары зат сіз алып шыға алмайсыз границадан. 2 штук ноутбук, 2 штук или телевизор, 2 штук телефон деген сияқты әр заттың 2 штугынан ғана алып шыға аласыз. Не үшін 2 штук? Біріншісі, 1 штугы сіз өзіңіз қолдану үшін, 2 штугыңыз сіздің өзіңіздің отбасыңызда бір адамға сыйлыққа беру үшін ғана. 2 штуктан жоғары зат алып келгенде сіз уже контрабандист боласыз. Заңсыз кәсіпкер немесе заңсыз саудагер. Ал 2 штуктан жоғары зат алу үшін сізге осылай склад керек болады. Бізде Қытайда 5 қалада склад бар, лицензиясы бар. Біздер өзіміз арендовать етеміз. Олар бізге затты заңды түрде растамаж етіп береді. Кез келген количествода, кез келген размерде, кез келген өлшемде. Вагон зат болсын, 1000 штук флешка болсын мысалға. Сол складтарды пайдалануға береміз. Одан бөлек біздің 17 қаламызда филиалдарды қолдана алатын боласыз. Енді бұл бонустың айырмашылығы қандай? 17 филиалдағы складтарды пайдалану. Мысалы, тура осы Ақтау қаласында, ақтаулықтар негізі Турцияға көп барады екен, иә? Ақтау қаласында бізде бір әйел кісі оқыды. Заты Алматыдан Ақтауға қарай келді, бірақ өзі жоқ. Сөйтсек Турцияға кетіп қапты. Сол кезде не істеді? Сол кезде заты мысалы біздің Ақтау қаласында, біздің торговый центр Қазынада тұрған складымызда тұрды зат. Ана кісі келгенше. Хотя мысалы ешқандай біздің магазин болса, ол зат қай жаққа келеді? Мысалы жоғалып кетуі мүмкін деген сияқты. Ал ол складтар біздің магазиндер кәдімгідей арендада тұрған магазиндер мысалы. Соларды біздер тегін бере аламыз. Енді жалпы тек қана Ақтау қаласы емес, сіздер мысалы ертең рекламамен Өскеменге, Астанаға, Семейге зат сатуыңыз мүмкін. Сол кезде де сол қалаларда складтарды пайдалана алуға болады. Банкпен төлем жасап береміз. Қазақстанның азаматтары тіркеліп байланыс жасай алмайтын Қытайдың ең арзан сайттармен жұмыс жасаудың жолын үйретеміз. Оның ішінде атап айтқанда 1688 және Taobao.
Одан зат жоғалу, шекара мәселелері бойынша, форс-мажор ситуациялар бойынша біздер оны толық мойынға ала аламыз. Яғни зат жоғалса біз жауапты боламыз деген сөз. Өзіміздің тұрақты түрде зат алдырып отырған зауыттардың контактілерін береміз. База поставщиков деген естіліңіз бар ма? Қазір қырғын болып кетті. Біздің өзіміздің базамыз бар, яғни біздің магазиннің алған заттары, одан кейін заказдары, тендерлік заттары деген сияқты. Ішінде мысалға заказдар ішінде ноутбук те бар, телевизор де бар, картридж де бар, тендер заттарының кетіп, шиналары бар, бампері бар, неше түрлі енді адамдардың бәрі заттар бар. Сол зауыттардың біздің өзіміздің базамыз бар, 1000-нан аса поставщиктің. Соны біздер енді бере аламыз, тексерілген зауыттар. Одан кейін сөйлесу скриптыларын береміз. Сөйлесу скриптылары деген сөз дайын сұрақтар, сөздер, сөйлемдер. Мынау зат қанша теңге тұрады, түспейсің ба, немесе жаңағыдай доставка қанша болады, ағаш упаковка жасатқан кезде қанша болады, салмағы қанша деген сияқты дайын сөздер бар. Просто осы скриптылар алып сөйлесіп заттар алдыруға болады. Ешқандай переводчикті қолданбай. Түсінікті ғой? Бұл да енді өзі өте құнды ақпарат. Одан кейін біздің жабық WeChat топтарымыз бар. Сол WeChat топтарымызға тіркелеміз. Біздер қазіргі таңда 12 поток бітіріп шықты, 400-ден аса адам оқыттық. Сол адамдар тіркелген WeChat группа бар. WeChat дейтін WhatsApp группа сияқты. Сол группада бұл енді құндылығы қандай? Құндылығы, мысалға, бірінші потокта оқыған адам кезінде бір телевизор алдырған болса, ертең сізге бір телевизор керек болатын болса, сіз жазасыз группаға. Кім телевизор алдырды, мынандай диагональда, мынандай дисплейде маған керек болып отыр. Сенімді алып көрген, уже сапасына көзің жеткен зауыт бар ма деген кезде сол адам жібереді. Мынаны алдым мен, алып көрсеңіз болады. Сіз уже ізденбей-ақ сол адам алған, тексерілген жаңағыдай зауытты ала салуға мүмкіндікке ие боласыз деген сияқты. Одан кейін бізде выставкаға группа болып барамыз. Қытайдағы выставкаларға сол жақтан келген ақпараттарды, заттарды, суреттерін, контактілерін жіберіп отырады осы жаққа қарай. Ақпараттар, құнды ақпараттар бөлісеміз. Осы группаға сіздерде де доступ алынады. Енді біздің адамдардың суреттері. Одан бөлек енді басқа да бізде онлайнықтарда сұрақтар болатын болса, мына телефон номерлерін суретке түсіріп алсаңыздар болады, осы жаққа қарай сұрақ қоюға болады. Енді жалпы курстың құны жайында қымбатырақ деген ой пікір қалды ма іштеріңізде? Әлде де скидка болса екен деген сияқты. Скидка керек емес пе әлде? Керек болса, онда біз азат деген біздің есімізде бұл неде жоқ еді, планда. Курстың құнын мен енді специалист сіздерге келгеннен кейін өз атымнан планда жоқ скидка жасап бере аламын. Бірақтан мынандай условия. Так, қалай болсақ? Сейіл ма? Так, түнгі сағат 12-ге дейін Ақтау, басқа Қазақстан облысының уақытымен, өзде онлайнықтар бар, басқа қалалардың. Астана емес, именно Ақтау қаласының уақытымен түнгі сағат 12-ге дейін оқиын деп ниет білдірген адам болатын болса, онлайнықтарына телефон номеріне хабарласып, или сіздер мына Азат дейтін біздің менеджерге хабарласып, 500 теңге 1000 теңге көлемінде задат қалдыратын болсаңыздар, сіздерге 10.000 теңгеге скидка жасап бере алам. Ұзын болып кетті ма сөйлем? Курстың бағасы 80 емес, 700 теңге болады. Бірақтан 12-ге дейін, бүгінгі түсінгі сағат 12-ге дейін ғана действительно бұл предложение. 500 теңге 1000 теңге көлемінде задат қалдыратын болсаңыз, мынау Азатқа, менеджерге, немесе онлайнықтар бізде Атырау қазір бүкіл облыс бойынша көріп отырсыз, шетпеден де бүкіл жақтардан мынау телефон номеріне хабарласып задат қалдыратын болсаңыздар, 500 теңге 1000 теңге көлемінде. Ол кезде сіздерге 10.000 теңге мен өз атымнан жаңа неде жоқ, планда жоқ скидка жасап бере аламын. Бірақ түнгі сағат 12-ге дейін ғана. Ертең көрген кісілер болатын болса, эфирді ол кісілерге не действительный. Түсінікті ғой. Енді сұрақтарыңыз бар ма басқа маған? Қойма дедіңіз ғой. Постоянно тегін бересіз ба бізге? Постоянно тегін береміз. Осы заттар даже өздерінің зауыттарының нелерін бере саламыз сіздерге, контактілерін. Щоб өздеріңізде заттар алдыра беретін, бізге тәуелсіз болып жұмыс істей беретіндей қылып. Болады ондай. Мысалға. Мысалға да? Аха. Мысалға, мен сізді оқысам да, мен өзіме барлық затты өзім алдырып алатын деп оламын. Иә, конечно. Иә? Өзіңіз алдырып аласыз. Виза, Мастер дейтін картаңыз бар ма? Или там бәрі ғой. Иә, наличка ақша болса болды ғой. Сіз кімнің атынан болса да Қытайдың счетына ақша аударылатындай мүмкіндігіңіз болса болды. Ешқандай посредниксіз жұмыс істейсіз. Қалай дейсіз? ICBC банк арқылы Қытайдың зауыттарына, специально ICBC бізге ашылған ғой. Қытаймен сауда жақсы қарым-қатынаста болсын деп. Абая Бауманова көшесінің қиылысында головной офис. Сол арқылы біз Қытайға ақша аударамыз. Қытай бізге зат салады. И банк, ақша банкте тұрады, счет ортада тұрады. Затыңыз сіз қолыңызға қабылдап алдым деп қол қоймайынша ақша түспейді зауытқа. Зат келмесе сіз уже заявление жазасыз, болды. Затыңыз қайтадан, ақшаңыз қайтадан кері қайтады сізге. Өте жақсы істеп қойған бұл нәрсені. Бұл нәрсені просто пайдалану керек. 13-14-де оқытайын.
13-14 күндері бастаймыз, иә. Теория. Негізі 2 апталық теория деп айтамыз. Аптасына 2 реттен 4 күн болады ғой. Ары қарай уже теория игергеннен кейін практика жүргізіледі. Кез келген уақытта жаңағыдай жұмыс уақыты деген сияқты ондай нелер уже бәрі қарастырылып қойған. Сағат нешеден нешеге дейін? Сағатын бағана байқасаңыздар, жазған жоқпыз, иә. Специально 5 сағат деп қойды. Өйткені әр адам қандай ыңғайлы уақыт айтады, сол уақытқа қарай біздер келе аламыз. Мен специально осы жаққа жіберген адам жастар ресурстық орталығынан шақыртумен келдік. Біз басынан Шымкентке шақырды, одан Қызылорда, Ақтауға, Ақтаудан Жаңаөзенге шақырды. Одан кейін Жас Отан партиясы бар, Нұр Отанның төңірегінде сол кісілер жіберді. Яғни бизнесі дамып жатқан жас адамдарды халықпен басқа да нелерін бөлісу үшін. Яғни бізге ол кісілерге біз тәуелдіміз. Қазір енді график қалай қойып береді, солайынан. Мысалы, көп адамдар қандай уақытта ыңғайлы деп айтады, кеш сағат 7-тен кейін босаймыз деп, мысалы 14 адам айтса, 7-тен кейін қоя салуға болады. Немесе таңертеңгісін болсын деп, көп большинство адам айтатын болса, таңертеңгісін қоя салуға болады. Ол жағынан ондай қатты проблема емес. Специально уақыт жазылмаған. Кешке 10-нан 12-ге дейін бармады сияқты. Болады олай болса да. Мен жаспын, әлі оған күш-қуат жетеді. Қалай дейсіз? Басқа қандай сұрақтарыңыз бар? Екі сағатта аласыз деді ғой, границаны өткізгенде. Иә. Сетевой заказ берген кезде көлем шектеусіз ғой, да? Көлем шектеусіз, склад керек болады бірақтан. Өйткені олар официальный расстановка жасап береді, лицензиясы бар. Осында мана теңге тұр ғой, килограмм деп. Иә. Бастапқысы соның көлемге де байланысты. Көлемге де байланысты, иә. Көлемге байланысты алатын болсаңыз, сізге арзанырақ келеді. Электромашина мысалға, иә, КамАЗдар деген сияқты нәрселер кубпен есептеліп келеді. Ол кезде ол арзан келеді. Так, қандай нәрсе именно сізге? Енді Алматыға дейін килограммына бағанағыдай теңгемен келеді, кубына мысалға 150-200 доллардан келеді. 3 куб машина болса 600 долларға келеді дейсіз ғой, Алматыға дейін. Алматыдан бері қарай уже Қазпочта мысалдарсаңыз да болады. Ең арзан Қазпочта пойызбен келеді. Ақтауға мысалға 25 теңгеден келеді. Фуралар 70 теңгеден келетін болса, Ақтауға дейін 50 теңге 60 теңгеден. Қазпочтамен пойызбен 25 теңгеден келеді. Просто сіз Қазпоштаға апарып беру керек затты. Қазпоштаға КамАЗға тиді, басады. Тауарды отслежка жасауға болады. Трек номер деген бар, білесіз ба? Трек номер дейтін болады, 12-16 таңбалы. Сіз интернеттен тауардың қай жақта тұрғанын көріп отыруға болады. Оның бәрін дамып кеткен, 20 жыл болған мына жүйені істеп жатқанына. Бізге уже 98 жылдан бастап Қытайға барудың қажеті жоқ деген сөз ғой. Сол ғой. Біз әлі баратын адамдар бар да, өкінішке орай. Жақсы, басқа қандай сұрақтарыңыз бар? Тамаша, онда демалыстарыңызды бөліп бізге келгендеріңізге көптен көп рахмет. Енді сұрақтар болса, осы телефон номеріне хабарлассаңыздар болады. Азат дейтін жігіт мына жерде отыр міне. Осы Азат Жаңаөзендікі. Азат Жаңаөзендікісің ғой сен да? Жаңаөзен жігіт танисыздар ма бұл кісіні? Жаңаөзенде қанша адам бар негізі? Бір-бірлеріңіз танитын шығарсыздар деп ойлағам ғой негізі. Біраз адам бар сияқты ғой. Жалпы да. Жақсы, онда құрметті қонақтар, бізге де назар аударып тыңдағандарыңызға көптен рахмет. Сау саламатта болсаңыздар болады. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Қандай сұрағыңыз бар?